Уақыт болып қалыпты ғой бағдарламаның басталуына. Иә, ояндың ба айдын ұйқыңнан? Иә, ояндым. Уақыт болып қалды ғой. Ұмытып кеттім ғой мен бағана бағдарлама басталмай тұрып кішкене ұйықтап алайын дегенім ғой. Сен дайынсың ба? Әрине дайынмын. Ұйқың қанса болды сенің? Ұйқым қанды. Негізі мен жалпы ұйықтаған кезде эфир барысында дайындалған кезде бір 3 минутта 7 минутта оянып кетемін кейбір кезде. Бірақ енді бүгін көрермен үшін асық білгеннен кейін бүгін енді бір 2 минутта тұрдым, өтірік айтпай ақ қой. Тез оянғанмын. Иә. Ассалаумағалейкум құрметті көрермен. Қайырлы таң. Қайырлы таң баршаңызға. Таң нұрлы болсын дейміз. Иә, мен кеше ғана бір жақсы ақпарат оқыдым. Мен де өте жақсы ақпарат оқыдым. Бірінші мен бөлісейінші. А, ұйқы туралы емес па? Жоқ, ұйқы туралы емес. Жалпы өмірде және бизнесте сәтті қадам жасаған адамдар таңертең ерте тұрған адамдар екен. Ерте тұрғанда да жай оянып, тек ұялы телефонға телміріп қарап жатқан адамдарды айтып тұрған жоқпын. Олар шамамен таңғы сағат 5-те тұрады, кітап оқиды екен, сосын жаттығу жасайды. 6-ларда таңғы асын ішіп, ал 7-де жұмысына шығады. Сонда күнделікті жұмыс уақыты басталатын уақытқа дейін енді шамамен ол сағат 9 ғой. 4 сағаттың ішінде көп нәрсе тындырып үлгереді. Мысалы, әйгілі Walt Disney-дің басшысы Роберт Айгер таңғы сағат 4:30-да тұрады екен. Білесің бе? Бұл ақпарат қайдан оқыдың? Таң қалып тұрмын. Кітаптан оқыдым енді. Роберттің, иә. Демек, ерте тұрған Роберттің ырыс артық дейсің ғой негізі. Бірақ енді Роберт секілді жанкешті болу оңай емес, алайда кезілген олжа оңайлықпен келмейтін белгілі. Сондықтан таң сәрде тұрған жанның тындырып үлгеретін бір тірлігі ол әрине жаттығу. Ендеше жаттығуға кезек берейік. Қайырлы таң, құрметті таң хабар бағдарламасының көрермені. Бүгін біз Арай есімді фитнес-тренермен бірге жаттығамыз. Қайырлы таң, Арай. Қайырлы таң, Медина. Қайырлы таң, көрермендер. Бүгінгі таңғы жаттығуымызды біз дене бұлшықеттерін қыздырумен бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Артқа қарай 4 рет. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз біздің қолымызды белімізге қойып айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. Енді сол жаққа қарай. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз біз қолымызды аяғымызға қойып демімізді шынықтырамыз. 1, 4 рет. Ішке қарай. 3, 4, 5. Артқа қарай енді, керісінше. Енді гантельдерді иыққа қойып, отырып, тұрамыз. Отырып, тұрып, біреу, екеу, үшеу. Келесі жаттығуымыз біз қолды қосып, отырып, тұрамыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бес, алты, жеті, сегіз. Осыны күніне 20 рет жасасақ жеткілікті. Бұл не үшін керек? Біздің аяғымыздың және қолымыздың бұлшықеттерін қатайту үшін. Аха, түсінікті. А бұл целлюлитті кетіретін жаттығу ма? Иә, целлюлитті бұл кетіреді. Бұл қыздар біздер үшін сұрап жатқан мәселелер ғой. Болды, осымен келесі жаттығуға бір аяқты алдыға қойып отырып тұрамыз. Біреу, екеу. Тұрған кезде демді шығарамыз. Аяғымызды ауыстырамыз. Аяғымыздың бұлшықеттері қатты болады. Келесі жаттығуымыз біз гантельдер арқылы аяғымыздың бұлшықеттерін қатайтамыз. Арқамызды түзу ұстап, алдыға қарай еңкейеміз. Осылай 20 рет жасасақ жеткілікті бізге. Судан басқа қандай инвентарь қолдануға болады үйдегі? Бір ауыр зат тапсаңыз, соның бәрін қолдана беруге болады. Ол үшін спорт залға келудің қажеті бар ма? Жоқ, керек емес. Үйде бір кітап немесе ауыр бір затты алып, себесеңіз болады. Жақсы, енді қойып келесі жаттығымыз орнымызда тұрып жүгіреміз. Жарайсыздар қыздар? Рахмет. Тырысамыз. Осылай 5 минут жасасақ жеткілікті. Жарайсыңдар қыздар, тамаша. Болды. Медина, шаршадың ба? Съемканы жалғастырамыз ба? Иә, съемка жалғасады, кеттік. Ең соңғы жаттығуымыз біздің стретчинг. Аяғымызды созамыз. Бір аяққа отырып, аяғымызды өзімізге тартып, тіземіз бүгілмей, түзу болу керек.
Абайлаңыз, Медина. Абайлаңыз, достар. Басқа аяққа ауыстырамыз. Келесі. Келесі жаттығымыз біздің ВПД тур. Деміз 90 градуста болу керек. Ауыстырамыз аяқты. Аяқты 90 градуста ұстаймыз, Медина. Жақсы. Рахмет, қыздар. Рахмет, арай, рахмет көп-көп. Осымен, достар, біздің бүгінгі таңғы жаттығуымыз аяқталды. Спорт денсаулықтың кепілі. Ұмытпаңыздар ол туралы. Сау-саламатта болыңыздар. Сау болыңыздар. Ас болсын, Айдын. Біздің көрермендеріміз де дәл қазір ұйқыларынан оянып, таңғы ас ішіп отырған болар, иә? Иә, немесе мен секілді кофе болмаса, шай ішіп отырған болар, иә? Енді не болса да, кім қандай ас жеп жатса да, ішіп жатса да, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ал енді, дегенмен де Алматы, Астана секілді ірі қалалардың тұрғындары қазір жолда болу әбден мүмкін, себебі көлік кептелісінде қалып қоймау керек менің ойымша, иә? Иә, Айдын, ал батыстағы уақыт Астанадан бір сағат кейін, сондықтан ондағы енді оянған қадірменді көрермендерімізге қайырлы таң деп қояйық. Айтпақша, Раушан, естің бе, осы уақыт белдеуі Қызылорда облысында да бір сағатқа кейінге шегерілген? Иә, естігенмін, ендеше жолдағы және дастархан басындағы көрерменге бүгінгі күннің сауалын жолдайық. Бүгінгі сауал Айдын, қазақтың саятшылық дәстүріне қатысты. Ендеше мұқият болыңыздар, дәл қазір сұрақты мен оқиым ғой, иә? Оқы жіберші. Мұқият болыңыздар, 5 жасар бүркітті қазақ халқы қалай атаған? Ендеше құрметті көрермен, осы сауалдың жауабын айтуға асығыңыздар. Дұрыс жауабын тапқан алғашқы көрерменге Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театрына 2 билет беріледі. Біздің байланыс телефондарымызды қайталап өтейін, 70-10-10 және Астана қаласының коды 71-72. Қайда жүрсең атам екен, көкейіңде жатады екен. Жалғасын білесің бе, Раушан? Әрине білемін. Күннің өзі ұясына қимай оны батады екен. Осында ең ғой. Браво. Әні Ескендір Хасанғалиевтікі, сөзі Қадыр Мырзалиевтікі. Дұрыс па? Иә, дәл таптың. Қадірлі көрермен, сезіп отырғандарыңыздай, бүгін әйгілі әнші, композитор, халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Ескендір Өтегенұлы Хасанғалиев ағамыздың туған күні. Ескендір ағамыз 1940 жылы 13 ақпанда Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданында дүниеге келген. Бүгін 79 жасқа келген Ескендір Хасанғалиев анаға сәлем, асыл арман, бос торғай әндерімен ақтанымал болған адам ғой. Иә, сонымен қатар елігім еркем, әдемау, жанарым ше. Иә, барлығы есімізде. Ескендір ағаның әндері ескірмейтін махаббат секілді. Үш буын ұрпақтың аузында жүр ғой. Олай болса, Айдын, Ескендір ағамыздың бір әдемі әніне кезек берейік. Қабыл алыңыздар. Сағынсаң мені сәулем ай, жолдармен танысырғайсың, сонда сен мені әрдайым жаныңда бар деп білгейсің. Түнде сен жүрсең көшеде, шамдарға жанған қарарсың, шалқып бір жүрген шақтарды сәулем ау еске алғайсың. Сонда сен мені есің ал, сонда сен мені есің ал. Айым ау сенің алдыңнан, ағылса такси жүздеген, бірінде соның мен бармын, тыншымай сені іздеген. Таңымау кейде жабырқап, кез болса мені сағанар, есік таштаңыз тұтқалай, қолымның ыстық табы бар. Сонда сен мені есің ал, сонда сен мені есің ал.
жансан, толқынға көз салырым қалан, жүгірген толқын жүрегі алдыңа келіп жығылған, жүгірген толқын жүрегі алдыңа келіп жығылған. Сонда сен мені есің ал, сонда сен мені есің ал. Я қымбатты көрермен, жалпы қазақтың маңдайына біткен біртуар азамат Ескендір Хасанғалиев атамызды бүгінгі айтулы жекеменшік мерекесімен бізде таң хабар ұжымы шын жүректен құттықтаймыз. Дәл қазір бізді көріп те тамашалап та отырған болар. Ескендір аға, ата, бүгінгі туылған күніңіз құтты болсын, деніңіз сау болсын дейміз. Иә, біз сізбен мақтанамыз. Біздің студиямызға хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Ендеше қабылдайық. Қайырлы таң. Тамаша. Қайырлы таң. Таң хабар. Ассалому алейкум. Сәлеметсіз. Уағалейкум ассалам. Аха. Есіміңіз, таңыз отырайық, қай қаладан хабарластыңыз? Мен Атырау қаласы, атым Ерсайын Манапұлы. Мынау енді жаңа қойылған сауалға жауап берейін деп тұрғаным. Сонымен сіздің жауабыңыз? Менің жауабым енді мұзбалақ деп атаған. Мұзбалақ, 5 жасар бір күтті, иә. Жауабыңызға рахмет, қабылдаймыз. Бағдарламамызды аяғына дейін көріңіз. Мүмкін жеңімпаз сіз болып қаларсыз, иә? Иә. Ал бағдарламаларға жалғастырайық, әдеттегі. Жалғастырайық. Биыл Алматы облысының тұрғындары VIP нөмірлерге тапсырыс беріп, мемлекет қазынасын 13 миллион теңгеге толтырған екен. Иә, Алматы облысының халқы цифрлық сериясы VIP нөмірге жататын 550 автокөлік нөмірін сатып алған екен, Раушан. VIP нөмірлерді сату 2014 жылдың қазан айынан бастап қолданысқа енгізілген болатын. Елімізде басты проблемалардың бірі баспана қолжетімділігін оңтайлы етіп шешу. Сол себепті де 7-20-25 бағдарламасы іске қосылған болатын. Ал қазіргі таңда осы 7-20-25 бағдарламасымен пәтерлі болғандардың саны 2500-ге жуықтаған екен. Айта кетерлігі, бағдарламаға қатысуға ниетті азаматтардан 8000-нан аса өтініш түскен. Солардың ішінде сен барсың ғой, деймін, Раушан. Үлкен айтып отыр деген. Бүгін Астана қаласында Универсиада 2019 басталады. Ұйымдастырушылар Астана қаласының әкімдігі. Енді осы айтулы шараның жай-жапсары туралы мәлімет алу үшін біз Астана қаласы мәдениет және спорт басқармасы басшысының орынбасары Нарима Мұхамедалиева және де дене шынықтыру және бұқаралық спорт бөлімінің бас маманы Азат Садықовты студиямызға арнайы шақырған едік. Ендеше таңғы қонақтар бүгін бізде студиямызда. Қарсылайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Азат мырза, қалайсыздар? Көңіл-күйлер жақсы ғой. Өте жақсы, рахмет. Жаңа енді өзіміз айтып жатырмыз, биыл Универсиада 2019 бастап алып жатыр екен. Құтты болсын дейміз. Құтты болсын. Иә, атап тұрған бір университеттер арасында өтетін жарыс қой, иә. Қандай университеттер қатысады бұған? Қандай жоғары оқу орындары? Биыл шын мәнінде осы 2019 жыл жастар жылы деп жарияланды. Әрине, бұл бастама өте керемет бастама. Жастарға жол беру керек, болашақ жастардың қолында деп айталамын. Және де бүгін салтанатты түрде ашылатын универсиадамызға келсек, бұл универсиада бүгін сағат 3-те Назарбаев университетінде ашылу салтанаты болады. Ал қатысушыларға келсек, әдеттегідей Астананың барлық жоғары оқу орындарының студенттері қатысады. Бұл жекеменшікте бар ма? Әрине, бұл 13 университеттеріміз, соның арасында әрине Назарбаев университеті бар, медициналық университеті бар, Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университеті, Лев Гумилев атындағы Еуразиялық университеті, тағы басқа университеттер. Жалпы қатысушылардың саны 1000-нан астам, себебі әрбір университеттен 100-ден астам студенттер қатысады. Сондай үлкен шараларымыз бүгін басталайын деп жатыр. Жаңа бір сөзіңізде әдеттегідей деп қалдыңыз. Осымен нешінші рет өткізіліп отыр? Биыл бұл универсиадамыз жыл сайын негізі өткізіледі, себебі биыл дәстүрлі түрде. Дәстүрлі түрде, әрине. Жалпы жылына қанша рет өткізіп жатырсыздар? 2009 жылдан бері өткізіп жатырсыздар. Енді Азат мырза, осы студенттердің жаңағы спортын неше түріне сайысады? Және де биылғы жылдың ерекшелігі неде? Бүгін осы ашылу салтанаты болады. Бұл универсиадаға 18 спорт түрінен жарыс болады.
Және де ерекшелігі, былтыр бізде 15 спорт түрінен болса, осы жылы 3 спорт түрін қостық. Оның ішінде шорт-трек, қысқы президенттік көпсайыс және ұлттық спортымыз асық ату. Яғни жыл сайын өзгертіліп тұра беруі мүмкін бе? Бұл яғни университеттің өзінің ұсыныстары, осындай спорт түрлерін қоссақ бізде бәсекелестігі. Ал енді жас ерекшеліктерінде ешқандай шектеу жоқ па? Жас ерекшелігі яғни 18 жастан 29 жасқа дейінгі студенттер және магистранттар қатыса алады. Ал докторлар, докторантура? Олар қиналмайды. Енді қай жерде өтеді? Қандай спорт кешендерінде? Бұл спорт кешендері яғни университеттің жанындағы спорт кешендері. Бізде оны атап кетсек, ең көп болатын Евразия ұлттық университетінде, Сейфуллин атындағы агротехникалық университетінде, Назарбаев университет, Астана медициналық университетте болады. Және қысқы және жазғы бізде спорт түрлері бар. Оны біз қаланың ішінде, яғни орталық спорт орталық саябағында шаңғы роллер тас жолында өткізеді шаңғы жарысынан. Ал жеңіл атлетикалық эстафеталар бізде Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы орталық стадионда өткізіледі. Енді жастардың жаңа белсенділік туралы айтып қалдыңыз, иә? Қанша жас дедіңіз қатысты? Мыңнан астам жас. Мыңнан астам, иә. Сұраныс, ұсыныстар беріліп қойды, иә? Иә, әрине, қазіргі таңда бәрі де дайын. Себебі бүгін ашылуы болады ғой. Сондықтан әрине, иә, командалардың барлығы қатысады, барлығы да сақадай сай. Ал енді осы қатысушыларға керекші, олар қалай іріктелді? Қалай алдыңыздар? Іріктеу жасалды ма? Әлде кезілген қатысушы келіп қатыса бере ме? Қатысушыларды ол ең бірінші сол университеттің студенті болу керек. Оны біз сынақ кітапшасымен және студенттік билеттерімен тексереміз. Және де ол университет өзі команда құрады, яғни дене тәрбиесіне жақсы университеттер. Яғни бұл студенттер осы университет өткеннен кейін бұны Қазақстанның құрамасына да іріктелуі болады. Мүмкіндік бар дейсіз ғой. Мүмкіндік бар әрине. Ең үздіктері өте алады. Ал осы қатысушылардың арасында бұрыннан өздерінің жаңа мойындатып қойған спортшылары бар ма? Бір жүлделерге ие болып жүрген? Әрине, агротехникалық университет ол қазақ күресінен мықты болып келеді. Волейболдардан бізде қазақ экономика, қаржы және халықаралық сауда университетіміз бар. Евразия ұлттық университетте өзінің бәсекесін көрсетеді. Ал енді төрешілерге келейікші. Төрешілер осы Қазақстаннан ба? Төрешілер біздің Астана қаласының спорттық тағайындалып қойды ғой. Иә, әрине, спорттық бұқаралық іс-шараларды өткізу дирекциясынан тағайындалған өзіміздің төрешілеріміз. Қанша төреші қатысады? Әр спорттан түрінен өзінің ережесіне сәйкес төрешілер бар. Әрине, волейболда мысалы бір. Бұқара енді жастар жылының аясында ұйымдастырылып отырған болар. Тағы да қандай мәдени я болмаса спорттық шаралар ұйымдастырылуда? Нарима ханым. Биыл әрине жобалап отқан шараларымыз өте көп. Соның арасында ең ірі дегеніміз осы жуырда дайындалып жатқанымыз Бұрқасын атты қысқы фестиваль. Бұл шаңғы тебу бойынша жарыс. Астана марафон, Астана дуатлон, олар да жылда-жылда өтеді. Және де биылғы ерекшелік наурыз айында Астана наурыз марафон өткізейін деп жатырмыз. Ол да бір үлкен шара. Бұл спорттық шаралар, ал мәдени шараларға келсек, олардың да тізімі өте көп. Солардың арасында жастарға арналған десек, ол әрине Шабыт халықаралық фестивалі жастарға арналған, Жас қанат республикалық фестивалі, екі жылда бір рет өтетін Астана Пиано Пэшн халықаралық классикалық музыка бойынша фестивалі, және де тағы да басқа фестивальдар, сайыстар, конкурстар дейміз, тізімі өте көп. Ал енді халықаралық деңгейге шығу жағы қалай болып жатыр жастарды? Жастар шын мәнінде біздің Астанада көптеген фестивальдер өтеді. Бұл фестивальдардың географиясы халықаралық, иә? Иә, халықаралық географиялары жылдан жылға кеңейіп келе жатыр. Әрине, Қазақстан, оның ішінде Астана қазіргі таңда танымалы, сондықтан шетелден келіп жатқан қатысушылар өте көп. Алайда жаңа университетке келейікші қайтадан. 13 жоғары оқу орны дедіңіз, иә? Қатысады осы Астана қаласында. Ал енді басқа қалалардың жоғары оқу студенттері қатыспай ма? Тек қана Астана қаласындағы жоғары оқу орындары ма? Олар қалыспай ма олар? Астана қаласының жоғары оқу орындары, шын мәнінде бұл оқу орындарында жан-жақтан келіп жатқан студенттер ғой. Бұлар тек астаналықтар емес. Студенттердің құрамы, мысалы деген, әрбір өңірлерден келген. Иә, ол жағы түсінікті. Бірақ дегенмен сол жоғары оқу орны студенттері қалып қалмай ма, шетте қалып қалмай ма деген сұрақ қой енді. Тек қана осы Астана қаласындағы жоғары оқу орындары ғана қатысады. Ал колледж?
Мысалы енді колледжде біздің арамызда бар. Олар біз отдельно, өзге басқа бөлекке бөлек жарыстар ұйымдастырамыз. Олар да тыс қалмайды. Біз оған әрбір сенбі күні колледждер арасында өздерінің шахматтан, тоғызқұмалақтан яғни колледждің арасында бөлек жарыстар универсиада болады десек келіспейміз ғой. Жеңімпаздарға жүлде қоры қарастырылған ба? Әрине, бұл да мотивация, стимул дейміз. Сол марапаттаулардың арасында әрине жаңа грамоталарымыз, сыйлықтарымыз және де үш үлкен номинацияларымыз ол үздік ойыншы, үздік қорғаушы және шабуылдаушы. Осы үш номинация бойынша сыйлықтар беріледі. Иә, ол сыйлықтар айтпаймыз қазір, иә. Әрине, ол құпия ретінде сақталады. Арнайы сыйлықтар бар екен. Осы тұста бізге хабарласып үлгерген тағы бір көрерменіміз бар екен. Қабылдайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Қайырлы таң, тағы хабар бағдарламасы. Сізге де қайырлы таң. Есіміңіз, танысып отырайық. Есімім Роза болады. Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мен Атырау қаласынан. О, бүгін атыраулықтар белсенді. Сұрағыңыз бар ма? Иә, мен қонақтарға сұрағым бар. Нарима апай, Азат аға, осы жастар жылы ауыл аймақ жастары ішінде не ұйымдастырылады? Рахмет сұрағыңызға. Енді қаламен ғана шектеліп қалмау керек, ауыл аймақтар, шет аймақтар. Әрине, мысалы деген Астанада өтіп жатса да жаңа біздің фестивальдарымыз, байқауларымыз, бірақ та бұл фестиваль мен байқауларға келетін, жан жақтан келетін дарынды жастар деп айталам. Мысалы деген Шабыт, Жас Қанат фестивальдарымыз, бұлар әрине жан жақтан келіп жатқан, біздің Қазақстанның 14 өңірінен келіп жатқан жастар, ол деген жаңа жылда-жылда болатын шаралар ғой. Сондықтан осы тәжірибеден айтып отқаным, әрбір қатысам деген жас ұл қыздарымызға жол ашық. Келіңіздер, өтініштеріңізді беріңіздер және өзіңді осы байқауда өзің күшіңді қандай деңгейде екеніңді көруге болады. Енді көрерменді жағына келейікші. Мысалы, Атыраудан келіп, болмаса басқа бір өңірлерден келіп, осы универсиаданы тамашалай ала ма? Яғни көрермен бұл. Оған қалай жазылу керек? Жазылу керек емес, ол тегін. Біз қалай бара аламыз дегеніміз ғой. Бұқаралық ақпараттарда біз оны көрсетеміз. Апта сайын қай жерде, қай спорт түрімен айналысатынын біз оны осындай телеканалдардан, сайттардан, өзіміздің сайттарымыздан оны көре алады. Жарыстардың кестесі бар. Жарыстың кестесі қанша уақыт, қаншаға дейін созылады? Яғни 18 спорт түрі болғандықтан біз ақпан айынан мамыр айына дейін аралығында өткіземіз. Ол себебіміз ол оқушылардың, студенттердің өзінің сабағы бар, сол себепті біз сенбі сондай демалыс күндердің арасында өткіземіз. Арнайы алып отырсыздар, иә? Ал енді соңғы гала-концерт дейміз ба, қорытынды кеші қай уақытта болады? Қашанға жоспарлап? Мамырда. Мамырдың қай болғанда? Әлде мамырда. Ол енді 9-да біз өзіміз соңғы жарысымыз жеңіл эстафета жүгірісі болады. 9 мамыр күні. 9 мамырда осы ұлттық Ұлы Отан соғысына сәйкес жеңіс күніне байланысты арнайы қойып отырсыздар. Айдын, бірден қорытындылауға барғым келіп отырған сияқты. Енді сұрақ айтып жатқанымыз, өйткені шеттен келетін, өңірлерден келетін, жаңа Атыраудан болмаса батыстан, шығыстан келетін біздің көптеген көрермендер болуы мүмкін ғой. Арнайы жабылуын, ресми жабылуын әрине оны жариялаймыз. Сағатын, уақытын, өтетін жерін міндетті түрде сайттарда жаңа деген социальный сети дейміз ғой, сол жақта да әлеуметтік желілерде міндетті түрде болады. Енді Нарима ханым, Азат мырза бүгін бағдарламаға келіп, алдын уақыттарыңызды бөліп, біршама ақпаратпен бөліскендеріңізге алғыс айтамыз. Универсиадаға сәттілік тілейміз. Жеңіс тілейміз. Енді біздің талантты, қалай айтсақ болады, осы спортта жастарымыз тек қана көкте желбірей берсін. Сіздер арқылы мүмкін әлем чемпионы болу мүмкін, білемін. Айтқаныңыз келсін. Сондықтан да сіздерге мотивация болсын. Рахмет сіздерге. Ал біз кезекті Мөлдір Әуелбекованың орындауындағы әсем әнге берейік. Қабыл алыңыздар. Жүрегімнің ақтығын, көңілімнің шаттығын тербетеді тәтті мұң ән.
Я, құрметті көрермен, бізге енді ғана қосылып жатқан көрермендерге тағы да қайырлы таң тілейміз. Жақсы ән жүрекке жетті. Енді дегенмен де күн сауалын тағы да бір айтып өтсек болады ма? Әрине болады. Күн сауалы қандай? Айтыңызшы. Күн сауалы 5 жасар бүркітті қалай атайды? Керемет. Осы орайда бізге хабарласқан, жауап бергісі келіп отырған көрермен бар екен. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Мен Алматы қаласынан Дархан деген ұлдарым. Дархан. Бүгінгі сұрақтың жауабына жауап берейін. Сонымен 5 жасар бүркіт қалай атайды екен? Мұз балақ. Мұз балақ. Мұз балақ. Мен өзім шығыс қазақстан, шығыс қазақстанда мұз балақ деп аталады. Аха. Рахмет, бәрекелді. Жауабыңызға. Бағдарламаның соңына дейін тамашалаңыз. Сол кезде міндетті түрде біз дұрыс жауап айтамыз. Ал әлі айтпаймыз. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарламамызға Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің директоры, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, күйші Нұрғиса Дәуешев және белгілі дизайнер Белла Сәтмірза келеді. Сондай-ақ бүгінде көпшілікті алаңдатып отырған қызылша ауру туралы Астанадағы нөмірі 3-ші балалар ауруханасы бас дәрігерінің орынбасары Роза Өтегеновамен сұхбаттасамыз. Иә, алда әлі пайдалы кеңес те, қызықты ақпарат та көп. Ендеше арнаны ауыстырмаңыздар, құрметті көрермен. Раушан, жалпы миының көлемі денесінен үлкен жаратылыс иесін білесің бе? Саған біз жұмбақ болсын ішті. Бір балықтың бір түр шығар деп ойлап тұрмын өзім енді. Балық? Каспийдің жағасында өскен қызым ғой. Балық шығар енді. Кей балықтың басы үлкен ғой. Мысалға, камбала деген балықтың екі көзі де бір жағында болады. Солай ма? Әлде дұрыс таппадым ба? Жалпы тапқан жоқ, өйткені кезілген жұмбақты сен балыққа теңейді екенсің, соны білдім жауабын. Бірақ дегенмен дұрыс емес. Ол кәдімгі құмырсқа. Кәдімгі құмырсқа, иә. Оның басы да, миы да, денесі үлкен, байқайсың ба? Құмырсқа соңғы рет қашан көрдің өзің? Көріп жүрміз ғой енді құмырсқаны. Ал сен білесің бе, айтып? Наполеонда айлурофобия деген ауру болған екен. Қорқыныш, жарайды. Ғылым тілімен қиындатпай-ақ қояйын, сен қазір ол не ол айлурофобия деп тұрған шығарсың ішіңнен. Француз қолбасшысы мысықтан қорыққан екен. Мысықтан кәдімгі. Кәдімгі мысықтан. Қажымұқан атамыз тышқаннан қорыққан емес пе? Түйенің үлкен көпірден таяқ жет деген осы екен ғой енді. Ендеше әлемдегі осындай ерекше ер адамдар туралы қызықты фактілерді әріптесіміз Толқын Аманжолқызының сюжетінен бірге тамашаласақ. Әлем ғажайыптарға толы. Гиннес рекордтар кітабына енген ерекше адамдар туралы мынандай ақпараттарды біле жүріңіз. Станко Драшкович – жарты ғасырдан астам уақыт ұйықтамаған адам. Ол 23 жасында екінші дүниежүзілік соғыс кезінде жарақат алған. Содан бер ол ұйқысыз ғұмыр кешіп келеді. Дәрігерлер денсаулығынан ешқандай кінәрат таппаған. Бір қызығы Станконың ұлы да 23 жасқа келгенде ұйықтай алмайтын болыпты. Бұл құбылыстың құпиясын дәрігерлер де, ғалымдар да түсіндіре алмайды. Автор Синх әлемді өзінің бас киіммен таң қалдырды. Үндістанның Патиала қаласында тұратын ол үнемі салмағы 45 келі болатын ұлттық бас киім киіп жүреді. Оны тігу үшін ұзындығы 645 метр мата жұмсалған. 60 талқымдаған автор Синх бұл бас киімді 16 жасынан бастап киеді. Оның матасын орау үшін ол күніне 6 сағат уақытын жұмсайды. Джасприт Сингх ел арасында резеңке бала деген атпен танымал. Ол әлемдегі ең елгіш адам. 12 жасынан бастап йогамен айналысады. Бір қызығы ол денесін ғана емес, басын да 180 градусқа айналдыра алады. Біздің әлемде көкбет адам да бар. Я-я, Калифорниялық Пол Карсонның беттерсі кәдімгідей көк түсті. Тер ауруына шалдыққан ол ұзақ уақыт коллоидты күміспен емделген екен. Соның әсерінен беттерсі көк түске айналыпты. Фрэнк Лентини үш аяқты адам. Осы ерекшелігімен ол ең танымал цирк әртісі атанады. Көрермендерді тек трюктерімен ғана емес, әзіл қалжың аралас әңгімесімен де күлдіре біледі. Мәселен, үш бәтеңкені қайдан аласыз деген сұраққа, екі жұп аяқ киім аламын, төртіншісін бір аяқ жоқ досыма беремін деп жауап береді екен. Әртіс екі рет үйленіп, дені сау төрт бала сүйген.
William Lowley Space оқпен өмір сүрген адам. 1917 жылы Уильямның ағасы әкесінің 22 калибрлі аңшы қаруымен абайсызда оны атып жіберген. Миына зақым келетін болғандықтан дәрігерлер оқты оның бас сүйегінде қалдыруға шешім қабылдайды. Уильямның бір көзіне зақым келсе де, ол 93 жыл бойы оқпен өмір сүріпті. Кейін 103-ке келген шағында қарттар үйінде қайтыс болған. Осы оқыс оқиға оның есімін Гиннес рекордтар кітабына енгізіп, әлемге танымал етті. Рошан, қайдан келдің? Жаңа сен айтып едің ғой? Денесі миын басынан үлкен деп. Құмырсқа туралы, иә? Иә, иә. А, құмырсқаны көріп кеттің бе? Соны қарап келе жатыр едің ғой. Бұл ғимараттан құмырсқаны қай жақтан тауып жүрсің? Жарайды, бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Сенен бастаймыз ба? Біздің студиямызға хабарласып жатқан көрермен бар екен, алдымен соны қабылдап алайықшы. Айдын. Көрермен бар ғой. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Аха, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам аға. Есіміңіз? Жаңа Өзен қаласынан хабарласып тұрмын, есімім Мирасұлы болды. Жаңа Өзеннен? Мен, иә, Жаңа Өзеннен. Мен сол сұрақтың жауабына келдім. Иә, біз сізді тыңдап тұрмыз. Оның жауабы қана. Қалай? Қана. Бір баласының аты Қана. Жауабыңызды қабылдаймыз. Қана дейді. Жауабыңызды қабылдаймыз. Соңына дейін көріңіз. Ал енді бағдарлама әдетте жалғастырайық. Мен бастаймын, сен бастайсың ба? Жаңа бір сюжет көрдік қой, толқынның, көрдің ба? Өте қызық деректер екен, бірақ әңгіменің бәрі ерекше бір ер адамдар туралы болып кетті да. Ескендір ағамыздың әдемі ау әніндегі секілді әдемі әйелдер әлеміне де кезек беру керек деп ойлап тұрмын да мен. Ай, әйелдер, ай, әйелдер. Біз ерлер туралы айтсақ бір тышқан мен мысықтан қорыққан айта кетесіңдер ғой. Есесіне хабар арнасынан Келінжан деген әдемі сериал беріп жатыр ғой. Айтып жатырмыз ба әйелдер туралы? Жарайды енді айтын. Оның рас, бәріміз сүйіп көреміз сол фильмді. Иә, сол Келінжан телехикаясының көрермендер үшін онлайн сұхбат болады ертең, айтпақшы. Көптің көңілінен шыққан Келінжан комедиясы да аяқталуға жақын қалды. Әлеуметтік желілерге келіп түскен сұрақтар мен пікірлер санында есеп жоқ қой, Раушан. Сол себепті арнайы сіздер үшін телесериалдың актерлік құрамы Инстаграм желісінде тікелей эфирге шығып, көрермен тарапынан қойылған сауалдарға жауап береді. Сондай ақ түсірілім барысында болған қызықты оқиғалармен бөлісуге де олар дайын. Ендеше осы бейсенбі 14 ақпан күні, яғни ертең сағат 20:00-де хабар арнасының Инстаграмдағы ресми парақшасына тікелей эфирге қосылыңыздар, құрметті көрермен. Иә. Дәл осы орайда бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Бүгін көрермендер белсенді. Тыңдап тұрмыз, қайырлы таң. Наберите 51. Оу. Үзіліп кеткен сияқты айдын. Тағы да хабарласыңыз. Деген керемет деп ойлап отырған ғой. Жарайды, тағы да хабарласуға мүмкіндік береміз. Хабарласыңыздар, біз сіздерді күтеміз. Жалпы Раушан, биыл Құрманғазы оркестрінің құрылғанына 85 жыл. Осы айтулы оқиғаға орай біз Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің директоры, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері күйші Нұрғиса Дәуешевті студиямызға арнайы шақырған едік. Иә. Ендеше сұхбат алаңына барайық. Нұрғисаға қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Керемет, жақсы, рахмет. Енді өзіңіз ерте тұратын адамдардың қатарындасыз ба? Жалпы ұйқыға жоқпын. Жалпы енді мерейтой деп жатырмыз биыл, құтты болсын дейміз. Дайындық қалай? Дайындық керемет. Біріншіден енді Құрманғазы оркестрінің 85 жыл тарихы ол қазақ музыкасының, профессионалдық музыкасының 85 жыл тарихы болып есептеледі. Ең алғаш тұңғыш рет Қазақстанда профессионалдық ұжымның құрылғанына биыл 85 жыл. Сондықтан барша өнердің мерекесі деп ойлаймын. Оркестрдің аты сонау 1944 жылдың өзінде Құрманғазы атамыздың атын алып, осының бір тарихын, шығу тарихын айтып өтсеңіз. Енді әрине сол 34 жылдан бастап санағанда 1936 жылы қазақ өнерінің бірінші алғашқы декадасы Мәскеуде өткен болатын сол кезде. Соған жаңа қазақ өнерпаздары еліміздің түкпір-түкпірінен Ахмет Қуанұлы Жұбанов жинап, бірінші шетелдік сапарларын жасады. 44 жылы елімізден көптеген айтулы шаралар болды. 44 жылы Құрманғазы біздің оркестрге Құрманғазы аты берілді. Және сол жылы Қазақ ұлттық консерваториясы да құрылды Құрманғазы аты. Иә, иә. Сондықтан сол кезде басталады дейсіз ғой. Енді Құрманғазы бабамыздың аты берілуі ол заңдылық. Себебі қазақ музыкасының, мына аспаптық музыкасының шоғыры биік композитор,
күйші, домбыраш күйшісі ол әрине әйгілі Құрманғазы. Енді аға, жуырда ғана Қорқыт ата мұрасы ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұрасына енгізілді ғой тізіміне. Жалпы енді осы оркестр репертуарында Қорқыт атамыздың күйлері бар ғой. Енді қуанышқа орай қазір мәдениет және спорт министрлігінің тікелей жұмыстарының арқасында ол Қорқыт атамыздың мұрасы осының қазақтың күй өнері ЮНЕСКО-ға енгізілді мәдениеміз жаңағы мұраларына. Сондықтан бұл жалпы біздің қазақтың жаңағы дәстүрлі күйі төл өнері үшін үлкен жетістік. Оны әлем халық мойындаған. Ол жерде қаншама мемлекеттен жаңағы өкілдер отырып біздің мұрамызды сол жерде жаңағы тікелей тыңдап оның ішінде жаңағы біздің күйші Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Құрманғазы оркестрінің бас концертмейстері Батыржан Мықтыбаев сол жерде өнер көрсеткен болатын. Осыдан шатыспасам 2 жыл бұрын. Сонда ЮНЕСКО-ның залында Францияда Парижде осы күй өнері де енгізілді. Соны бүкіл жаңағы ЮНЕСКО-ның мүшелерін бәрі қабылдады. Ол біз үшін үлкен мәртебе. Екінші Қорқыт бабамыздың шығармалары әрине бар. Таңғаларлық жағдай ол Қорқыт бабамыз сонау ғасырда өмір сүрді де бізге шығармалар жетіп отыр. Ол кез келген шет мемлекеттің өкілдері таңғалатын дүние. Жалпы бүгінгі таңда оркестрдің қорында қанша туынды бар? Жалпы енді 4000-ға тарта туынды бар деп айтамыз, бірақ мысалы бір күйдің әртүрлі варианттары болады. Ол сосын дирижерларға да байланысты болады, себебі әр дирижер өзінің трактовкасы дейміз, сол өзінің трактовкасымен жасалған дүниелерге байланысты. Қазір 4000-ға тарта репертуарымызда қор бар. Бұл Қазақстандағы жалпы енді әлемдегі кітапханамыз қоры көп ұжымның бірі деп есептейміз. Және мынау қазір елбасымыздың жоспары бар ғой, сандық технологияға ауысу жөнінде. Соған байланысты қазір сонау 34-ші жылғы жазылған шығармаларымыздың барлығын бері қарай барлығын сандық технологияға болашақта осы электрондық жүйеде көреміз деген бағытта жұмыс істеп соны аударып жатырмыз. Енді аға, өзіңіз байқап отырмын, Құрманғазы атындағы саз колледжінде білім алған екенсіз. Одан кейін осы Құрманғазы атындағы консерваторияда оқыпсыз. Кейін осы Құрманғазы атындағы оркестрге домбырашы болып келіпсіз. Қазір директорсыз, иә? Жалпы басқарып отырсыз. Енді осының бәрі бір қалай айтсақ болады, бір сәйкестік деп ойламайсыз ба? Әрине, шынымен де бір мүмкін сәйкестік болатын шығар. Бұл өмірде өйткені бір күйші мен бір рухани байланыстыратын бір сәйкес сияқты менің ойымша. Ол бір жағынан енді ата бабамызда сондай күйші болған, өзімнің Дәуеш деген атам, ол кісі де дәулескер күйші болған кісі екен. Сондықтан да бір сәйкестік бар. Екінші жағынан кейгезден бір қазір хабарласып жатады кейбір адамдар, Нұрғиса демейді, Құрманғазы деп сөйлей береді. Құрманғазы қалайсыз, мен де сөйлесе беремін Құрманғазы. Жақсымын деп қойсыз. Иә, жақсымын деп сөйлесе беремін, себебі ойлайды енді Құрманғазы, бәрі Құрманғазы болып келе жатыр. Бұл үшін тағдырыма үлкен алғыс айтамын, себебі біздің ең алғашқы Ахмет Қуанұлы Жұбанов академик, ол кісінің де жалпы өмір бойғы алға қойған осы қалай болады, еңбегі жалпы осы Құрманғазының жолында өтті. Сол арқылы жалпы Құрманғазы бабамыз ол күй атасы Құрманғазы дейді. Неге күй атасы Құрманғазы деген сұрақ та бар. Себебі Құрманғазының кемеңгерлігі, Құрманғазының ұлылығы бұл әлемді мойындатқан композитор. Сондықтан да ол біздің қазақ халқына берген үлкен жоғарыдағы құдіретті күштен берген үлкен бақ деп есептеуге болады. Жаңылыспасақ, сондай ақ жақында ғана Петербург қаласына барып, сондағы мәдени ұжымдармен бір келіссөздер жүргізіп қайтқан сияқтысыздар. Осы туралы айтып өтсеңіз. Қандай мақсатта барып едіңіздер? Қазір енді әртүрлі Құрманғазы оркестрі біздің мәдениет және спорт министрлігінде 2030 даму тұжырымдамасы қабылданған болатын. Қазір сол тұжырымдама аясында сосын елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы, кеш күні кеше жаңағы ұлы даланың жеті қыры бағдарламалары бізге үлкен серпіліс беріп жатыр. Біз осы соңғы 3-4 жылда осы өнерлердегі байланысымызды нығайтуға тырыстық. Қазір осы соңғы жылдарымызды сыртқы байланыстарымызды нығайтуға тырысып жатырмыз. Сыртқы байланыстарымызды, оның ішінде әрине шығармашылық байланыс. Былтыр бізде мысалы Францияда, Өзбекстанда, Болгарияда гастрольдік сапарлар өткіздік. 2018-де Испания мемлекетінде гастрольде болдық. Қазір биыл енді сол Ресейге бармағалы біраз жыл болды. Сол Ресейде бір өзіміздің өнер көрсетіп, сол жақтағы тыңдармандарымызды жалпы қазақ музыкасының қазіргі деңгейін көрсетеді деген ойымыз бар. Жалпы оркестр болып бардыңыздар ғой, иә? Иә, оркестр болып. Сол уақытта қазір жақында ғана сол Петербург қаласында, Мәскеу қаласында келіссөздер жүргізіп келдік. Енді Алла қосса енді сол әлі келіссөздер жүргізудеміз. Бұйырса бәрі болады деген ойдамын. Бұл шаралар енді осы 85 жылдықтың аясында 85 жылдықтың аясында жалпы енді мына елімізде
елбасымыздың бағдарламасы бар, жаңа Қазақстан жаһандық әлемде деген. Осы бағытта еліміздің жаңағы мәдени дамуын, жалпы қазіргі келбетін көрсету сондай сондай бір ойлаймыз. Қателеспесем, 15-ші ақпан күні Алматыда керемет концерт берейін деп жатыр екенсіздер, иә? Оркестр түні әлемдік хиттер. Енді осы тұрғыда бұл қандай концерт? Жалпы Құрманғазы оркестрі қазір өзінің даму жан-жақты салада алып жатырмыз. Ол басты кезектегі мысалы өзіміздің үлкендеріміз, үлкен көрермендеріміз, аудиториямызды. Оларды сусындату және де басты кезекте бұл жастар жылы ғой. Иә, қазір хиттер дейсіз ғой. Жастарды қамту, оның ішінде әрине ол бүкіл жалпы Қазақстанда емес, ол бүкіл әлемде қазіргі композициялар проблема деп айта алмаймын. Бірақ бір өте сұрақ бар, ол жастарды өзінің төл өнерімен жаңағы насихаттау. Иә. Соған байланысты қазір әртүрлі бағытта концерт беріп жатырмыз. Мысалы, осы жылдың басында Қырғызстан Республикасының халық әртісін шақырған болатынбыз, дирижер Бақытбек Тілегенов деген азамат. Одан кейін Жаппас Қаламбаев атамыздың жаңағы Қорқыт бабамыздың мұрасын жалғастырушы атамыздың 110 жылдығы болды. Соған байланысты Қорқыт сарыны атты концерт бердік кеше 8 ақпан күні. Енді оркестр түні деген проект алып отырмыз. Бұл түнде боламыз онда. Түнде болады. Біріншіден кешірек басталады концерт. Екіншіден бұл енді жалпы жас көрерменге арналған концерт. Екіншіден концерттің алдында әртүрлі қызықты бағдарламалар ұйымдастырып отырмыз. Ол мысалы Алматы халқын, көрермендерін, қонақтарын бәрін шақырам. 7-де басталады. Қай жерде өтеді? Өзіміздің ғимаратымызда Абылай хан 83 жаңарған бұрынғы Қазақ концерт ғимараты. Бұл жерде 7-де мысалы жалпы мерекеміз басталады да, ол жерде жаңағы фото зона болады, мастер-класс дейміз, жаңағы шеберлік-сынақ. Көрермен мысалы қызық, кейбір домбыра ұстап көрмеген, қыл қобыз ұстап көрмеген көрерменге сол жерде бір сағат бойы бізде соны үйретуге тырысамыз. Және сол арқылы біздер домбыраға талпынысы бар адамдарды ниеттейміз деген ойдамыз. Сосын ұлттық сусындардан ол жерде фуршет дейді ғой, сондай ұйымдастырып жатырмыз. Енді бұл мысалы басқа мемлекеттерде жаңағы шампанский қояды, біз енді ұлттық нәрсемізді қойған сияқты деген ниетіміз бар. Қымыз, қымыран. Қымыз, қымыран, шұбат, содан кейін. Онда баруға болады екен, иә? Жоспар көп дейсіз. Ол сағат сосын ол жерде көрме ұйымдастырамыз және қолөнер көрмесі, музыкалық аспаптардың көрмесі. Ары қарай кеш бата жаңағы 8-ден аса концертімізді бастаймыз. Оркестр түнімізде. Бұл жердегі бағдарламамыз әлемдік хиттер деп алдық. Жаңағы әлемдік ең танымал шығармаларды енді барлығын қамту мүмкін емес. Яғни домбырада ма? Сүйемелдеуінде? Осы иә, домбыра мен қобыздың сүйемелдеуінде бұл жерден жастар алған әртүрлі қазіргі стильдегі шығармалар да бар. Сондай бір қызықты бағдарлама деп ойлаймыз. Одан кейінгі бағдарламаларымызды айтып өтсем, концерттерімізді 10-20 күні Астана опера театрының солисті Айзада Капонованың концерті, 22-ші күні классикалық музыка кеші атты концерт болады. Бұл жерде де бір ерекшелік алып отқанымыз дресс-код дейміз ғой. Концертке міндетті түрде жаңағы кешкі киім үлгісімен келу керек. Қандай сонда? Ну, жаңағы бабочка мен қыздар, жаңағы қыздар түнгі қалай еді, вечерний көйлек дейді ғой. Кешкі көйлекпен келу керек, себебі бұл. Жігіттер галстукпен келсе кіргізбейсіздер ғой, тек бабочкамен. Жоқ, галстукпен келсе кіргіземіз. Бұның себебі бұлда театр киімдігіштен басталады дейді ғой. Сондықтан да біздің жастарымыз кей кезде бір болып жатады, театрға кроссовкамен келіп жатады, болмаса спортивкамен келіп жатады. Сол бағытты кішкене жойып бастадық. Бұл да бір мәдениет қой, иә? Мәдениеттің содан басталады ғой алғашында, иә? Сондай бағытты жасап жатырмыз. Енді халық кішкене түсінбей жатыр. Қазір билет алғанда да неге олай деп, кейбіреу енді жеңіл киім үлгісін қалайды киген. Бірақ дегенмен театрға келгеннен кейін менің ойымша ол өзіне бір дәрежесіне сай болу керек деп есептеймін. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар секілді. Тілесейші. Қайырлы таң. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Танысып отырайық. Шымкент қаласына хабарласып тұр едім. Есіміңіз? Айдана болады. Айдана. Мен ақырға сұрақ қойын деп едім. Жалпы Шымкент келіп концерт қоймай ма, жаңағы Құрманғазы оркестрі сол жөнінде білгенім, ауданға келіп біздің жерімізге келіп концерт жөнінде сұрайын деп едім. Рахмет. Шымкентке бармайсыздар ма? Гастрольдік сапарлар. Қазір осы біздер тәуелсіздік алғалы 25 жылда Шымкент облысына, енді қазір Түркістан облысына гастрольге бармаған екенбіз, бірақ осы сол оқылықты біз 1-2 жыл бұрын жойдық. Сол Шымкент облысына ұйымдастырдық гастрольді. Әрине гастроль өте сәтті өтті, бірақ басында қазір халықты
басында көпшілік айтқан болатын, Шымкентте сіздерді көп тыңдамайды деп. Себебі жақта эстрада жақсы дамыған ғой. Бірақ барсақ, Шымкенттің Түркістан залында, қаланың сөзіндегі концертіміз лық толды. Және халықтың концерт біткеннен кейін жарты сағат қол шапалақтауы сол жақта халықтың үлкен талғамын биігенін көрсетті. Және біз сол жерде өнер көрсеткенде өте қуанышты болдық. Енді қазір болашақта әрине тұрақтың басшылықтары қолдап жатса, болмаса біз енді үлкен ұжым болғаннан кейін міндетті түрде бір гастрольде 60-70 адам болып жүреміз. Сондықтан да ұйымдастыру жоспардамыз. Енді биыл Түркістан облысы бүкіл әлемге өзінің жаңа біз астанамыздан кейінгі қарқын алып жатыр ғой. Сондықтан да рухани астана деп. Рухани астана. Сондықтан да болашақта жоспарлаймыз, бірақ биыл жоспарымызда әзірсе жоқ. Енді мен білетін Шымкент халқы киелі қараспап домбыраны киелі тұтқан, сондықтан да мен ойлаймын, бұл домбыраны Шымкент халқы үлгі тұтпаса қай жақ өңір тұтады деп. Сондықтан да жалпы қазақтың әрбір өнері домбырасын біздің байлығымыз сол, бірақ Қаратау өңірінде мысалы біздің Сүгір бабамыз, Төлеген Момбеков аталарымыздың барлығы сол жерден шыққан күйшілер. Ықылас, жаңа қобызды айтып отырмыз. Сондықтан да өте қасиетті топырақ. Тамаша, енді осы тұрғыда тағы да бізге хабарласқан көрермен бар секілді. Көрермендеріміз өте белсенді айтын, иә. Қайырлы таң, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям, тыңдап тұрмыз. Есіміңіз қай қаладан? Менің есімім Аманғали, Жамбыл облысы Қордай ауданынан хабарласып тұрмын. Қандай мақсатта хабарластыңыз? Қандай мақсатта хабарластыңыз? Сұрағыңыз бар ма қонағымызға, әлде күн сауалына жауап бересіз бе? Қонағымызға сұрағым бар, Нұрғиса ағаға. Мәрхабат. Тыңдап отырмыз. Қоя беріңіз. Біздің дауысымыз кейін жетіп жатқан сияқты ғой. Иә? Бізді дұрыс естімей жатқан сияқты. Тамаша, дұрыс естімей қалуына себепті. Тағы да хабарласады деген. Иә, үзіліп кеткен сияқты. Ал енді өз тарапымызға сұрақ қойып жүрейік. Мен жаңа бір сұрақ қалып қойды көкейімде. Мысалға музей түні деп жатамыз ғой, сол түнде бүкіл музейдің есігі айқара ашылып, кәдімгідей тегін көрермендер барлығы барады. Сіздерде қалай енді оркестр түні тегін өтеді ма? Жалпы оркестр түні деген енді менің зерттеуім бойынша ол Қазақстанда бірінші біздің проектіміз деп айтамыз ғой. Тегін өтпейді, және бұл қызықты жағдайы. Қазіргі біздің билет саны енді біздің деңгейімізше қымбат деп қойдық. Ол енді бірақ соның өзінде сұранысқа өте ие, қазір билетіміз мүмкін бүгін бітіп те қалған шығар. Оны жаңағы электрондық жүйеде сатып жатырмыз. Сұраныс өте жоғары. Себебі енді халық қазір әр нәрсені тірілей ойнаған жақсы, тыңдаған жақсы көреді ғой. Бұл енді біздің әртістеріміздің табанды еңбегі. Қазір біз апта сайын концерт беріп жатырмыз. Оған бір концерттен кейін екінші концертке жаңағы өзін дайындау, ол өте оңай жұмыс емес. Күні-түні соған дайындық жүргізіп жатырмыз. Себебі мысалы кеше Қорқыт сарыны концертінде ол біздің ұлттық өнерімізге қобызға басымдық берсек, қазір мына жақта әлемдік хиттерге шықтық. Анау біздің төл өнеріміз мына жақта жаңағы қалай өз-өзін келтіру, ол өте қиын шаруа. Сондықтан әртістеріміздің табанды еңбегінің арқасында қазір жасап жатырмыз. Соны енді халық соны бағалайтын шығар деп ойлаймын, және соған себебі билеттердің көп өтуі. Оркестр түрінде сұранысымыз жоғары. Қызықты бағдарламалармен әдейі алып жатырмыз. Болашақта да қазір мына журналистер арасында да біз байқау жарияладық қазір өзіміздің әлеуметтік желімізде. Себебі қазіргі журналистердің құлағына алтыңыздарға деп айтайын, біз туралы жаңсы бағдарлама, осындай бағдарламалар болмаса, мультимедиалық жобалар болса, Құрманғазы оркестрі туралы интернет басылымдар болса, жылдың аяғында біз соны қорытындылап журналистерді марапаттаймыз деген ойдамыз. Енді осы тұрғыда бізге тағы да бір хабарласқан көрермен бар секілді, қабылдайық. Тыңдап тұрмыз, қайырлы таң. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям. Қайырлы таң. Сіздерді Құрманғазы оркестрінің 80 жылдығын құттықтайын деп едім. Ой, рахмет. Сізде бір сұрағым болып тұр да, осы 85 жылдығын көптен бері осы телевизордан көрмей жүрсіздер. Жиі шықсаңдар болатын еді, соны сұрау сұрайын деп едім. Енді бүгін бастауын алып жатыр біздің хабар арнасы таңғы хабардан. Енді алдағы уақытта міндетті түрде телеарналардан шығып тұрасыздар ғой. Иә, енді қазір хабар. Қазір гастроль сапардан мүмкін қолдарыңыз босамай жүрген шығар деп отырмын да. Енді қазіргі мына заман негізі әлеуметтік желіге де көшті ғой. Сондықтан да Құрманғазы оркестрінің құрманғазы.com сайты бар. Және өзіміздің Facebook, YouTube арналарымыз бар.
Инстаграм желісінде біздің концерттерімізді тікелей эфирден көрсетіп отырамыз. Тамаша. Мүмкіндік болғанда енді хабар агенттігі қол ұшын беріп, әрқашан көмектесіп тұрады. Біз дайынбыз, дайынбыз. Енді нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді ғой, осы тұрғыда домбыраны алып келгеннен кейін бір қонақ кеде сұрайық өзіңізден. Шамамызға келгенше көрейік енді. Күй, қандай күй? Орындап бересіз бізге. Құрманғазының күйі Байжұма. Түп. Тамаша. Мынау диск бізге ма? Мынау сіздерге арнайы әкеліп отырмын. Осы былтыр арнайы дискімізді шығарған болатынбыз. Мына Испания мемлекетіне барған кезде Құрманғазы оркестрінің дискісі бұл енді бізге көп жылдан сізге хабар агенттігіне сыйымыз. Үлкен рахмет. Мерейтой тағы да құтты болсын. Рахмет көп. Иә, алтын уақытыңыз бөліп Алматыдан келдіңіз ғой. Алматыдан келдік. Иә, Алматыдан әтерлетіп Астанаға, бас қаламызға келгеніңізге көп рахмет айтамыз. Шын мәнінде мерейтой тағы да құтты болсын дейміз. Рахмет. Әрдайым Құрманғазы оркестрінің тек қазақ елінде емес, сонау шетелдерде де қазақтың туын көкке желбіретіп, жақсы күйлерімізді орындай берсін деген тілек жолдаймыз. Көп рахмет. Ал дәл қазір Раушан рұқсат етсең, таңғас мәзіріне кезек берсе қалай қарайсың? Қарындашып кетті ғой деймін. Иә, сен байқап қоясың ғой. Бірге көрейік. Тамаша. Қабылдаңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз бүгін сіздермен дәмі тіл үйретін өзбек халқының Заравшан салатын бірге әзірлейтін боламыз. Ол үшін маған аспаз Равшан көмектеспек. Қайырлы таң, хабар арнасының көрермендері. Равшан мырза, осы салатты әзірлеу үшін бізге не қажет болады? Заравшан салатын дайындау үшін бірінші болып бізге тауық еті керек болады. Бұны мен өзім алдын ала духовкада мариновать етіп пісіріп қойғам. Қайнатылған жұмыртқа, картоп, әрине ол ұсақталып тұралған, теркадан шығарылған картоп, пияр, қызанақ керек болады, майонез, тұз, қара бұрыш и экстра тұз. Экстра тұз мен алдын ала дайындап қойған майдалап.
сақтап қойғам. Енді менде сұрақ. Бұл қарапайым тұз бен, өзіңіз айтып өткендей, екінші тұздың айырмашылығы қандай? Қарапайым тұз сәл өткірлеу. Экстра тұз, ол бізде айтады ғой, Қытай тұзы деп. Ол дәмі жұмсақтау болады. Ендеше салатымызды әзірлеп бастайық. Онда сіз де маған көмектесіңіз. Кішкене. Так, осы жұмыртқаны сізге берсем, екіге бөліп, ұзыннан тұрайсыз. Бұл салат негізі қанша уақытта дайын болады? Бес минутта дайын болады. Өте тез екен, жылдам екен. Өзбек халқында ең танымал салаттың түрі қандай? Өзбек халқында ең танымал салаттың түрі бұл ачичук. Оны айтқан себебім бізде палау ұлттық тағам есептелген үшін міндетті түрде ачичук берілу керек. Тауық еті мен жұмыртқа турап болдық. Енді кезек қияр мен қызанаққа. Сіз маған қиярды ұзыннан турап беріңіз. Мен оған дейін қызанақты турайын. Ал енді осы өзбек халқының ас мәзірі біздің халықтан несімен ерекшеленеді? Қандай ұлттық тағамдары бар? Халым бар. Өзбек халқында көбінесе зіра қолданылады. Яғни дәмдеуіштерді? Дәмдеуіштерді, зіра, дәмдеуіштерден зіраны көп қолданылады. Аспаз болып жүргеніңізге қанша жыл болды? Мен осы аспаз болып жүргеніме 15 жылдай болып қалды. 15 жыл деген ол аз ғана уақыт емес. Сіз енді тек қана шығыс халқының тағамдарын әзірлейсіз бе? Жоқ. Тек қана шығыс халқы емес, Еуропа халқында тамақтарын дайындаймыз. Ең көп әзірлейтін тағамыңыз қандай? Мен өзім жалықпай дайындайтын, сүйіп дайындайтын тамағым бұл пұлау. Енді сіз 15 жыл дайындап жүрмеп айтып отырсыз, палау әзірлеуде мүмкін өзіңіздің бір ерекше әдісіңіз бар шығар, ешкім білмейтін. Палау дайындау бойынша ешкімде ешқандай құпия әдіс жоқ. Бұны тек қана шын көңілден дайындаса, бәрі тамақ тәтті болып шығады деп ойлаймын. Яғни кез келген тағамды махаббатпен әзірлеу керек. Yeah, yeah, yeah. Болашақта енді Раушан мырза сіздің палауыңыздың дәмін көреміз деп ойлаймын. Әлбетте, әлбетте. Тағы бір айтып өтетін жерім, көбісі Раушан салатына ішіндегі етімен бірге қосады да. Біз мен өзім бұны қабығына қосамын. Не себепті? Қызанақты етімен қосатын болсақ, ішіндегі салатымыз суланып кетеді. Оны салымға қып тұраймыз. Саламыз. Бәрін салып дайындап қойдық. Енді тұз, қара бұрыш, тай тұзы, экстра тұз, пай, картоп. Бұл пайды ішіне де қосамыз, үстіне де қосамыз. Араластырамыз. Енді майонез қосамыз. Біздің салатымыз дайын болды. Енді бұны тарелкаға саламыз. Көріп тұрғаныңызда біздің салат дайын болды. Енді үстіне картопты себеміз. Әдемілеп тұрып. Айдана, біздің салатымыз дайын болды. Сіздің кішкене көмегіңіз керек. Сіз маған осыған көк шөпті кішкене безендіріп берсеңіз. Жақсы. Міне Айдана, біздің салат, Раушан салатымыз дайын болды. Әрине сіздің көмегіңізбен. Раушан мырза, сізге ерекше алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, аз уақытта дайындалатын осы салатты міндетті түрде әзірлеп көріңіз. Астарыңыз дәмді болсын. Иә, ас адамның арқауы. Астарыңыз дәмді болсын, қымбатты көрермен. Раушан, 2018 жылы Кан фестивалінде үздік әйел рөлі номинациясына ие болған Самал Исламова елді бір серпіліп тастап еді. Иә, айдым. Сол талантты жерлесіміздің Айка атты фильмге де түскені белгілі. Иә, ресейлік режиссер Сергей Дворцевойдың Айка көркем фильмінің премьерасы кеше Астанада өтті, айтпақшы. Фильм Қазақстан Республикасы атынан Америка киноакадемиясының Оскар сыйлығына ұсынылды. Жерлестерімізге сәттілік тілейміз ендеше. Иә. Ал енді адам көркі шүберек деп Раушан саған тікелей қатысты айтылған ау деймін деп жалпы әйел қауымына. Жалпы әдемі киімді киген жақсы ғой, бірақ сәнді киіну дегенге қалай қарайсың? Әсіресе
жігіттердің мен сияқты? Әрине, Айдын, бұның бәрі айналып келгенде тұрмысқа келіп тіреледі ғой енді. Егер қалта көтеретін болса, жарасымды әрі ықшам қылып кигенге не жетсін, мен өз басым қолдаймын, шынымды айтсам. Қолдайсың ғой? Иә. Жарайды, оған да көндік. Біз бұл тақырыпты сән өнерінің өкілі Белла Сәт мырзамен бірге жалғастырсақ дейміз. Ол ең кісі маманы ғой, бізден жақсы біледі деген сияқты. Ендеше сұхбат алаңына барайық. Қош келдіңіз. Қайырлы таң, Белла, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қазақ елі. Көңіл-күйіңіз қалай? Керемет. Құлпырып отырсыз әдеттегідей. Иә, мен ортаға отырсам тіптен бір студия құлпырып кететін сияқты. Жарайды, өшіп отыра берейін. Белла ханым, 2019 жылдың енді тренд дейміз ғой. Сәнді киімі қандай болмақ және ең сәнді түс қандай? Енді жалпы жыл сайын тренд деген сөз енді келе жатыр. Биылғы жылдың басты трендтері ол былғары, яғни кожа дейді, былғарыдан жасалған киімдер. Екіншіден иықтары көлемді сондай киімдер қыз балаларға. Ал сонымен қатар біздің күнделікті өмірде спорттық киімдер де енгізіліп жатыр. Ол тіпті кешкі көйлектерге де спорт элементтері енгізіліп жатыр. Жалпы осы үш басты тренд 2010 жылдың сәнді элементтері деп айта аламын. Ол қай түс? Ал түстерге келетін болсақ, әрине былтырғы жыл ол ашық қанық түстер болса, биылғы жылы табиғи түстер, яғни қоңыр, ашық сары деген сияқты сондай табиғатқа жақын түстер сәнді болып саналады. Бүгін ешкім трендте киініп келген жоқ сонда, иә? Коко Шанель айтқандай, сән өтсе де өзінің адам стилі болу керек дегенде, менің ойымша стиліміз бар. Ал енді қыздар жөнінде айтып жатырмыз, жігіттер не істейміз? Қандай киім киеміз? Енді Айдын сәнді болу үшін не кию керек? Жігіттердің өздері, да, жігіттердің сұлтаны. Жүрдіру керек деді. Жалпы жігіттерге не кисе де жарасады, себебі олардың мысалы басқадыра бір көйлек алсақ, қыз балалар оған сөмке дәнді керек, оған биік өкше дәндау керек деген сияқты. Ал сіздерге жуындың, тараңдың әдемі болып қалдың деген. Ешқандай сәнімізде бізге киім керек жоқ қой, иә? Жалпы енді ер адамдарында жоқ. Ер адамдардың ең басы назар аударатын нәрсесі ол жаңағы түске байланысты. Мысалы, әр адамның өзінің болмысына қарап түстері болады. Мысалы, сіздің түсіңіз ол жаз мезгіліне жатады, яғни сізге ашық көк, қоңырқай түстер жарасады. Иә, құрметті стилистер, құлақтарыңызға алтынсыға. Иә, мысалы, өзіңіз таңдаған жейде сізге үйлесімді деп айта аламын. Маған, иә? Мен қайттым деп кетіп қалсам. Мен мысалға бүгін осы көйлегімді мына жастыққа студиядағы жаңағы ұйқастырып киіп келдім. Ал енді офистік киімдерді қалай таңдауға болады? Жалпы офистік киімдер ол екі бағытқа бөлінеді, классикалық және іскери немесе деловой деп айтсақ болады, иә. Оның айырмашылығы өте кішкентай. Іскери стильдің басты түстері ол ашық қоңыр, көк және қара болып саналады. Ал қалған бәрі түстер ол классикаға жатады. Осы ғана айырмашылық. Ал енді әр адамның мысалы жұмыс істейтін орнына байланысты, мысалы өзінің жұмыс істейтін политикасы болады, саясаты, иә, мысалы, тек қана қара жейде, ақ жейде, қара сым немесе белдемше сияқты, иә. Ал ол көбінесе банк немесе әкімшілік жұмыстарға байланысты. Ал енді жалпы басқа жұмыс орындарына енді ол өзінің адам талғамына және жұмыстағы шарттарына байланысты деп айта аламын. Біздің студиямызға хабарласып жатқан көрермен бар екен. Иә, келесі сұрақ көрермендерден болсын. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Таңғы хабар бағдарламасы. Қайырлы таң. Тыңдап тұрмыз. Белла ханымға сұрақ қояйын дегенім. Тыңдап тұрмын. Сізбен таныс болсақ болады ма? Иә, Қостанай қаласынан. Есімім Динара болады. Иә. Қандай сұрақ қойғыңыз келіп тұр? Біздің отандық дизайнерлердің киімдері қымбаттау. Соның себебін білгім келеді. Рахмет. Неге қымбат? Бұл өте көкейкесті тақырып, себебі біздің елімізде дизайнерлер көп, бірақ бағасы қолжетімсіз. Оның ең басты себебі ол жаңағы бізде шикізат болса да біздің өзімізде өндіретін мата жоқ. Біз маталарды көрші мемлекеттерден аламыз, яғни Қырғызстан болсын, Қытай болсын, Түркия болсын, иә. Сондықтан оның бағасы, оның төлейтін айып жаңағы налог дейді, соның бәрін қосқанда, салығы бәрі қосқанда кәдімгідей үлкен ақша болады. Сонымен қатар отандық
дизайнерлік киімдерді жаппай халыққа жасау үшін оған да қомақты ақша керек. Мысалы, көбісі жеке тіккенге бағасы бөлек болады, немесе бір модельді 100 шақты тіксең басқа баға болады. Сонда айырмашылығы деп айта аламын. Дегенмен, бірақ енді халықтың сұранысы бар ғой. Өйткені дизайнерлер, сәнгерлер өте көп қазіргі таңда. Әрине, сұраныс бар, ол өте жақсы. Себебі әсіресе елбасымыздың соңғы жолдамасынан кейін жаңағы біздің отандық тауарға үлкен назар аудара басталды, иә. Бірақ дегенмен енді мемлекет жағынан, мемлекет тарапынан көмек болса, жаңағы мата жағынан, өндіріс жағынан, менің ойымша барлық осындай жаңағы халыққа қол жетімді бағаны жасауға болады деп айта аламын. Ал ұлттық киімдерге келейікші. Жалпы қаншалықты қолға алынып жатыр осы ұлттық киімдер? Сұранысқа ие ма? Енді отандық өнімді деп айтып жатырмыз ғой, бірақ соның ішінде ұлттық киім. Яғни заманауи үлгіде, заманауи сәнде жасап жатқандар көп қой. Күнделікті киім жүрегі. Күнделікті киім. Шындығын айтайын, әрине ұлттық киімдер тек қана наурыз немесе той сияқты үлкен шараларда ғана сый кәде ретінде шапан жамылады, немесе әйел адамдар камзол киеді, немесе ер адамдар шапан жамылады, иә. Бірақ күнделікті ондай киімдер өте сирек кездеседі. Бірақ менің ойымша, енді заманауиландырып жастарға бір қалай айтсақ болады, бір қонымды, ұнамды қылып шығаруға болмай ма? Бағасында қол жетімді шығарса? Әрине болады, әрине болады. Бірақ ол, менің ойымша, ол трендке байланысты. Көне халықтың жаңағы, көшпенді халықтың шапанын біріктіре отырып, заманауи түстермен, заманауи элементтермен. Мәселе шапанда емес. Жарайды, жалпы. Мысалы, көлік болсыншы, қарапайым, иә? Бірмелі көйлек, иә. Соның өзін ой өрнекпен көмкеріп деген сияқты, басқаша заманауи қылып шығаруға болмас па еді деген сұрақ қой. Жоқ, ондай бар. Бірақ сіз білесіз бе, мысалы, оюды бата сырғанан бері, мысалы, көптеген отандық дизайнер сән үйлері бар жаңағыдай. Бірақ олардың бәрі бағасына байланысты. Екіншіден, тым оюлар көп. Менің ойымша, егер сәнгерлік көзқараспен оны заманауи жаңағы дизайнмен жасаса, менің ойымша, оны күнделікті киюге кететін болады. Мысалы, елбасымыздың соңғы ұлы даланың жеті қыры деген мақаласында аң стилі жаңағы маған үлкен бір жаңағы шабыт берді. Себебі ол жаңағы аң стилінде, мысалы, кез келген күнделікті киімге де киюге болады, оны қолдануға да болады. Аламандығын берсе, осы көктем айында наурызға байланысты менің жаңа топтамам болады. Жаңағы осы мақалаға байланыстыра, жаңағы қол жетімді бағамен жаңа коллекцияны халыққа ұсынамын деп айта аламын. Яғни біздің сол елбасының мақалы мотивация беріп жатыр ғой сізге, идея беріп жатыр ғой сияқты. Оның ішінде аң стилі үшін жаңағы қаблан бар, иә, мен қателеспесем. Сонымен қатар арыстан, лев, снежный барс деген жаңағы біздің барс, қалай айтады қазақ? Иә, барс деп айта аламыз ғой. Барс, сонымен қатар жол барыс бар, қабан бар, сонымен қатар жаңағы тамғалы тастағы жаңағы еліктер солар бар. Бүркіт жоқ па ішінде? Енді бүркіт ол біздің еліміздің флагында бар. Енді ол қашан жоспарланып жатыр? Қай жылға? Осы жылы ма, әлде келесі жылға? Осы жоқ, осы жылы наурыз айында. Ал шетелдіктердің біздің өнімдерімізге қандай қызығушылықтары, сұранысы бар ма? Мысалы, егер мемлекет бізге үлкен қолдау жасаса, шетелге шығып өзіміздің коллекциямызды тапсырып көрсетсек, менің ойымша, одан экспортқа шығару мүмкіндік бар. Бірақ білесіздер, қазір көптеген жобалар, олар коммерциялық тұрғыда болады. Оған өзіміздің қаражатымыз шығады, иә. Сондықтан мемлекет тарапынан көмек болса, менің ойымша, жаңағы отандық тауарды шетелге көрсетуге мүмкіндік болатын еді. Дегенмен сұраныс бар ма шетелде? Әрине бар, иә, әрине бар. Сіздер енді осы шетелмен, жалпы мамандармен тәжірибе алмасып тұрасыздар ма? Бір сенші нем бар, жаңалығым бар, хабарым бар сіздерге. Осы биылғы көктем айында мен Францияның Силиконы долина деген, мысалы, Америкада бар ғой, Facebook сияқты жобалар жасалынған. Сол сияқты Еуропаның Силиконы долинасы Creative Valley деп аталады. Сол жобада мен стартап бизнес инкубаторда бір грант иелендім, грантына иелендім. Құтты болсын. Рахмет. Үлкен жетістік. Иә, бұл жобаға, бұл жаңағы ғылыми жоба деп айта аламын. Жаңағы телефон қоңырау шалғандай, менің басты жобам матаны өндіру.
бізде елімізде шикізат бар дегенде, иә, оны дұрыстап жаңағыдай қолжетімді бағамен өзіміздің қазақстандық өнім болатындай жобаға қатысам, аламандығын берсе 3 ай болады. Үш ай бойы Парижде боламын. Сол 3 айдан кейін жаңағы жаңа шикізатпен, менің ойымша, елбасымызға соны көрсетсек, қолдау көрсетсе үлкен бір жетістік деп айта аламын. Яғни біздің қазақ елінде де өзіміздің матамыз шығады ғой. Әрине, әрине. Бұл қандай мата болады сонда? Жалпы бізде барлық матаның басы ол жаңағы хлопок дейді, ол мақтадан жасалынады. Иә, құрамында мақта болады. Ол мысалы жібек те бар, ішінде жаңағы помбархат та бар. Кез келген күнделікті киетін киімдерді шығаруға болады деп айта аламын. Керемет. Біздің студиямызға хабарласып жатқан көрермен бар екен. Нәзік жандарымыз ау деймін, иә? Солай шығар. Оу. Сәлеметсіз, сұрағым бар еді менің бала қызымызға. Ассалаумағалейкум аға. Таныс болсақ, есіміңіз? Есіміңіз кім болады аға? Бақпай менің есім. Бүгінгі қонағымызға сұрағыңыз бар ғой? Мен бала қызымызға сауалым бар еді. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе бала қызым? Қайырлы таң. Отандық өнімді неғып атқан кезде қолдаймыз. Рахмет сізге отандық киімдерін. Соны сауалым бар еді. Әлемдік деңгейде брендке айналдыруға бола ма, не істеуге болады? Тамаша аға, сұрағыңызға рахмет. Яғни отандық өнімді, яғни киім үлгісін брендке айналдыруға бола ма? Мысалы менің атым мен деген сияқты. Әрине, брендке айналдыруға болады. Ең бірінші сіз STKZ деген жаңағыдай сертификат алуыңыз керексіз. Сертификаттың жаңағы соған шарттарына сай болу керек, байланысты. Оның ішінде тігін цехіңіз болу керек, жұмыскерлеріңіз болу керек. Сонымен қатар жобаңыздың, брендіңіздің логотипі дегендей, жалпы жаңағы барлық документтері, құжаттары сай болса, менің ойымша, және идеяңыз болса, неге ашпасқа? Тамаша. Енді алдағы уақытта өздеріңіз сияқты сәнгерлердің топтамасы әлемдік деңгейге шығып брендке айналар деген сөзсіз, біз сенімдіміз. Таң хабар ұжымы сізге сәттілік тілейді. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, бүгін біздің студиямызды қолдап бергеніңізге көп алғыс айтамыз сізге. Рахмет сіздерге де. Ал біз әсем әнге құлақ түрейік. Иә, ән көңілдің ажары, қабыл алыңыздар. Жалғанда күнімен түні жиі ауысқан жүрегім ақ, ақ, ақ есігін қақ, қақ, қақ көршіне жап, жап, жап лавючанем жүрегім ақ, ақ, ақ есігін қақ, қақ, қақ көршіне жап, жап Ашық есікті қақпаш, жүрек қағысын тыңдаш Барыңды беріп өзіңе кереңді алшы Көзіңдегі тамшың алдамшы, сезімің рас бірақ Сенің жүрегің менікінен ақ күн түндемей Уақыт үнемдемей, үнемі үндемей Алыстасам саған қарай жол іздей Мұйымның дәмінен ауыз дей Қанымды ғайбат есікті күтті Сезім ғой жолдарды да байлаған Сол кезден күлгі толы айналам Айдай аппақ жүзіңе қарасам Әдемі жаздың таңын ойғалам Жүрегім ақ, ақ, ақ Есігін қақ, қақ, қақ Күрішіне жап, жап, жап Лавю жаным, лавю жаным, жаным Жүрегім ақ, ақ, ақ Есігін қақ, қақ, қақ Күрішіне жап, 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 жап Лавю жаным
кетіп барады бізді белгісіз бағытта. Ыстық сезім ауада қалықтап, мазалы ой есіктің сыртында қалықтап. Бәрін ұмытап, қолымнан ұстап, құлыптап жап. Дәл келіп тиш, дәл қазір келіп сүйш. Біразғы дайымын сен үшін, сен үшін. Жараңа болайын неміш, бөлмеде өте қараңға көртенш. Жүрегім ақ, ақ, есігін ақ, ақ, ақ. Күрішіне жап, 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 дарын чәне. Жүрегім ақ, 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 есігін ақ, ақ, ақ. Күрішіне жап, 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 дарын чәне. Иә, Айқын мен Жұлдызға бақыт тілейміз. Бұл таңғы хабар, біз әрі жалғастырамыз. Дәл қазір Раушан байқап тұрмын, сағат тілі 9-да таяп қалған сияқты. Менде де бар, мен 9 болып қалды. Сен 10 минут бар, маған 9 болып жатыр. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, ендеше қабылдайық. Аха. Қайырлы таң. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз ба? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Есіміңіз кім болады? Қай қаладан хабарластыңыз? Менің атым Гүл ден болады. Гүл? Гүлден. Гүлден. Иә, Тараз. Гүлді қаттырақ айттыңыз, иә? Гүлден. Тамаша. Толғатым, иә, толғатым кішкене басқаша, сол үшін қысқашалап қана айттым. Иә, байқадым. Жарайды. Сіздің жауабыңыз? Бүгінгі сауалдарыңыз, соған жауап берсем деген. Иә, 5 жасар бүркіт қой. Иә, иә. 5 жасар бүркітті қазақта мұзбалақ деп атаған. Мұзбалақ деп атаған. Жауабыңыз мұзбалақ. Иә, иә. Менің ойымша солай аға. Рахмет, Гүлден, жауабыңызды қабылдаймыз. Рахмет. Жеңімпаз, сіз болып қаларсыз. Қайырлы таң, Қазақстан. Сіздер тікелей эфирдегі таңғы хабар бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Иә, ендеше бүгінгі күннің сауалын тағы да бір естеріңізге сала кетсек дейміз. Бүгінгі күн сауалы жалпы қазақтың саятшылық дәстүріне қатысты. Оны қазір әріптесім Раушан айтып береді. 5 жасар бүркітті қазақ халқы қалай атаған? Қалай атаған? Мен ол сұрақтың жауабын білемін, бірақ айтпаймын. Бірақ айтуға болмайды. Бірақ енді біздің Instagram желісіне келген бірнеше хаттар. Телефоным қалып қойды, айтып берсеңіз, мен алып беремін. Иә, құрметті көрермен, сіздер сондай-ақ таңғы хабар парақшасына да жауап бере аласыздар. Біздің таңғы хабарда Instagram желісінде таңғы төменгісікша хабар деген әдемі парақшамыз бар, сол парақшасына кіріп. 11-ге жуық жауап келген екен. Тамаша, оқи қойыңыз. Дидар Сейт, қайырлы таң, 5 жасар бүркітті мұзбалақ деп атаған деп жауап берген екен. Садықова Сәуле, қайырлы таң, сәрсенбі сәтті болсын. Таңғы хабар ұжымына рахмет. Бізді түрлі жаңалығымен қуантып жатыр. Таңғы хабар ғұмырлы болсын деген тілегін арнаған екен. Рахмет, Сәуле апай. Шолпан Ильяс, мұзбалақ әрине. Таң арайлап атқан, бәрімізге шуақты болсын. Қар жаңбыр жауса да жүрегіміз жылы және таза болсын. Сыйласып жүріп өтейік, бұл дүние бізге аманат деп жауап берген екен. Айка Маратовна, қайырлы таң, күн сәрсенбі сәтті өтсін. 5 жасар бүркітті қазақ мұзбалақ деп атайды депті. Дина Атенова мұзбалақ деп жауап беріпті. Мінекей, жауаптар осында Инстаграмда. Әлі де мүмкіндік бар, қымбатты көрермен. Сондықтан белсендірек болыңыздар, Инстаграм желісіне болмаса бізге хабарласыңыздар. Мінекей, хабарлас деп айтып үлгермедім, тікелей эфирге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бұл таңғы хабар бағдарламасы. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам аға. Мен Семей қаласынан хабарласып тұрмын, Алаштың астанасынан. Ой, тамаша. Есіміңіз аға? Ерсін. Қалай? Ерсін Мұржанұлы десем болады. Ерсін Мырза. Ерсін Мырза, сіздің жауабыңыз қандай? Меніңше 5 жасар бүркіттің атауы Алаң деп ойлаймын. Алаң. Алаң. Оны қайдан білдіңіз? Неліктен бұлай ойлайсыз? Енді есімде қалған осы болып тұр. Жалпы білген болатын таныс. Бүркіттің жаңағы жас мөлшері жануарлар. Менің ойымша қыран болмаса алаң екен біреу. Ал енді қазақта жолбарыстың баласын қалай атады білесіз ба? Жолбарыстың баласын. Жолбарыстың баласын қалай атаушы еді?
Соның жауабы алаң емес па? Аздап шатастырып тұрған сияқты. Иә, иә, иә. Қырандыкі де осы бар ғой. Бірақ дегенмен де әйтеуір бізге хабарласып, ниетіңізді тілегіңіз, ең басты жауабыңызды білдіріп жатсыз, сізге көп рахмет. Ертең де хабарласыңыз, 10-ар күнде хабарласыңыз, біз сізді күтеміз. Болды, сізді. Сау болыңыз. Рахмет аға. Ал енді біз бағдарламамызға жалғайық. Жалпы оны қанды көйлек достары қарамайор деп атаған. Ауған соғысының аңызына айналған Борис Керімбаев Сұрапыл соғыста маджахеттердің адымын аштырмай бейбіт тұрғындарға көмек береді. Қазақтың қара баласы, қазақтың батыры, қара майоры кеше дүниеден озды. Оның күндей күркіреген дауысы мәңгі есте қалады. Ал намысты нанға сатпаған ар-ұятты ұрпаққа өшпес өнеге болмақ. Өткен жылы хабар телеарнасы Борис Керімбаевтың 70 жылдығына орай «Панчер патшасы» атты деректі фильм түсірген болатын, ендіше қысқаша бейнесюжетке назар салайық. Біз егердем осы тәуелсіздікті сақтап, ара жайнатты гүлдету үшін ол үшін жастарды ойлауымыз керек. Сондықтан біздің қара майор туралы көп жазылу керек, көп айтылу керек. Ол әділ, шыншыл, тапқыр, сенімді. Кеңестер одағының майталман мықты маршалдарының өзі Ахматшаққа қарсы қоюда адамдарды, яки болмаса белгілі бір провинциялардағы жағдайларды тұрақтандыруда анамның адамға сене берген жоқ. Сондай маршалдардың көздері осы біздің қазақ ұлтының өкілі Борис Керімбаев. Ауғанстанда паншер шатқалы бар. Паншер атауы бес арыстан деген мағынаны білдіреді екен. Бұл шатқал Кеңес одағын Кабулға жалғайтын стратегиялық маңызы бар таулы аймақ. Ауған соғысындағы шайқастың көбі осы жерде өтті. Бұл жерді ауған елінің дала командирі, атақты Ахматшах Масуд биледі. Оны жергілікті халық Паншер арыстаны деп те атаған. Сол Паншер арыстанын жуасытып, өзі Паншер патшасына айналған қазақтың аңыз адамы. Они мне прям такой офицерский состав у меня был подкованный. И стреляли, и водили. Одно единственное, вот оружие минуло, каким ты тактики действия спецназа, как ходить туда-сюда в разведку. Алматы облысында дүние есігін ашқан Борис Төкенұлы мектепті орысша оқыған. Заман талабы да әке қалауы да сол болады. Космонавт болуды армандаған өз дәуірінің перзенті Ташкентке әскери училищеге оқуға түседі. Бірінші жылы ой жанды шығарды ой. Кеш-кешен аяқпен ертең сағат тауза тұрамыз ба? Сағат бірде, екіде келіп жатамыз. Не десеңіз, парадқа дайындаламыз, оқу бар. Сонда мен хатты жаздым. Мам, мен мына құрысын, нан тастайын. Шешем қатты жазып жатыр, айналайын балам таста. Бір жылдан кейін келесің, әкен институтқа салады, сені оқисың, бізбен бірге тұрасың деп. Сонда сол қатты әкем тамаққа түскі тамақ келгенде қарап та оқып жатыр. Ұшып тұрғындан газеті қазақстанский правда трубканы алып, шешем айтады, мен командир оқуға кеттім, ұртасым өкпейім тексеруге деп Ташкент кетті. Келді. Маған мәндіра Керімбаев әжесі приехал дейді. Жарайды барсам да, командир посетитель отырар екен, пап, здравствуй дегенде ол бүйтіп алар. На Блэкхолм. Тұрмайды да, күлмейді де, не дейді, сөзді жоқ. Сонда мен айтым, пап, семье Керімбаевых трусов нет. Я буду учиться. Айналып кетейін балам, айналып кетейін қандайсын, бетінен сүйіп, менде уақытым жоқ, мен кеттім. Соқыр тиінде де қалдырған жоқ, кетті. Көңіл түкпіріндегі аяушылық сезімін іркіп, ұлына қаталдық көрсеткен әке тәрбиесі еш кетпеді. Намысқа тырысқан баласы нағыз батырға айналды. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің отставкадағы полковнигі,
Ауған соғысының ардагері Борис Керімбаев әскери өмірде шыңдалды. Ата-анасының үмітін ақтады. А теперь прошу поднять всех стоя, поднять за тех ребят, которых нет с нами. Я қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрғай жалғастырамыз. Бүгінгі күннің сауалын тағы да бір естеріңізге салайық. Бүгінгі сауал қазақтың саятшылық дәстүріне қатысты. 5 жасар бүркітті қазақ халқы қалай атаған деген сұрақ қойған болармыз. Ендеше құрметті көрермен, осы сауалдың жауабын айтуға міндетті түрде асығыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз 70-10-10, Астана қаласының коды 71-72. Сіздер саятшылыққа қатысты сауалымызды табамын дегенше, саулыққа байланысты бір сюжетке кезек берейік. Сіздің қаңғысыңыз нормал тұр, жасыңызға сәйкес еді. Жоғарғысы 118, төменгісі 79, жүрек соғысыңыз 80. Осы жалпы сізге сәйкесетін қаңғысыңыз нормалы. Рахмет. Қайырлы таң көрермендер. Бұл таң хабар бағдарламасының денсаулық айдары. Бүгінгі қозғайтын тақырымыз жоғарғы қан қысымы ауруы жайлы болмақ. Аға, менікі бір қалыпты екен. Ал жоғары болған жағдайда ол қандай цифрларды көрсетеді? Төменгісі 90 болу керек, жоғарғысы 140 болу керек. Міне бұдан жоғарылағанда жоғары қан қысымды есептеледі. Тонометр тілі 140 пен 90-нан асса, денсаулығыңыз жайлы алаңдауға негіз бар деген сөз. Бұл адам ағзасындағы қан айналым жүйесінің бұзылғандығын білдіреді. Жоғары қан қысымы ең жиі кездесетін аурулардың бірі. Сондықтан болар жиі кездесетін ауруларға аса қатты мән бере бермейміз. Бірақ бұл өте қауіпті. Себебі мұндай жағдайда адам ойламаған жерден инсульт алуы мүмкін. Қазақ тілімен айтқанда қан қысымының өзін үлкен жақтан екі үлкен түрге бөледі. Бірі сұйық қан қысым, екінші қою қан қысым дейді. Сұйық қан қысымының басты белгілері бас ауырады, құлақ шыңылдайды. Бұл бас ауырған кезде бас жарылып, төбеден ауырады. Бұл сұйық қан қысымының артериялардың қатаюы. Екінші құрғақ қан қысым дейді. Бұл көп санды адамдарда бұл белгі бермейді. Давлениесі 180-220 деген кейбір адамдар шықса, басын ауырғаны сезбейді, жүре береді. Тек қана бір дәрігерге бір онда мында бір тексерілген кезде өзінің қан қысымының жоғары екенін байқайды. Міне сонда ғана бұл ауруларды өзінде бар екенін сезіне бастайды. Бұрын бұл дертпен жасы 60-тан асқан адамдар ауырса, қазір 40 жасқа дейінгі адамдарда жиі кездеседі. Павлодарлық Муниза Сланбекова дәл осы дертпен 10 жылдан бері күресіп келеді. Әзір сіздің давлениеңіз нормаға түсіпті. Келгеннен бері көп жақсы. Әзір ол кезде 180 болғасыз, қазір 130-да 80 болыпты. Түнімен ұйықтай алмай шығатынмын. Жүрегім бәрі қысып, қара суға түсіп терлеп, жүрегім айнып, солай ауырдым. Кәдімгі ауырып едім. Көп жүре де алмаймын. Мына жақ жан басымнан, белімнен көп жүре алмаймын ғой. Содан ба отдышка береді, дыханием жетпей қалады. Түнде ойнам солай дыханием бәрі жетпей. Қан қысымы жоғары науқастар үнемі өзінің салмағын бақылап отыру қажет. Себебі адам ағзасында холестерин көбейген сайын қан тамырлары тарылып, қан қысымының жоғарылауына әсер етеді. Сондай ақ суды аз мөлшерде ішетін болсаңыз, қан қоюлана бастайды. Ол жүректің жұмысын ауырлатып, нәтижесінде қан қысымы жоғарылайды. Сондықтан күніне кем дегенде 1,5 литр су ішуді әдетке айналдырғаныңыз жөн. Бұл несімен қауіпті дегенде бұл аурулардың емпарк беру салыстырмасы өте жоғары. Тұйықсыздан өрлігін кезде керілу қысымына шыдамай ұсақ қан тамырлардың, ми ішіндегі ұсақ капилляр қан тамырларының жарылуы келіп шығады. Сол кезде адамдардың өміріне қауіп төндіреді. Аурудың алдын алудың бірден бір жолы күн сайын таза ауада жарты сағат жаяу жүру. Бұл денсаулыққа өте пайдалы. Сондай ақ салауатты өмір салтын ұстанып, өз денсаулығыңызға дер кезінде көңіл бөліңіз.
иә, шынықсаң шымыр боласың, әрдайым жаттығу жасап жүрейік қымбатты көрермен. Раушан, бірінші байлық денсаулық дейміз, бірақ сол денсаулықты бір қалай айтсақ болады, қатты күтпейміз, иә? Иә, дұрыс айтасың Айдын, оның рас, денсаулықтың өзі жаратушының бізге берген аманат екен. Ал біз оны кейде қадірлей алмай жүретініміз өкінішті, әсіресе жас балалардың денсаулығына дұрыстап қарай алсақ игі болар еді. Иә, дұрыс айтасың. Жалпы балалардың денсаулығын күту ата-ананың ғана емес, бүкіл қоғамның міндеті деп ойлаймын. Сондықтан біз қазіргідей түрлі вирустық аурулар көбейіп тұрған қыс мезгілінде дәрігерлердің кеңесін тыңдағанды жөн көрдік. Олай болса, көпбейінді 3-ші қалалық балалар ауруханасы бас дәрігерінің орынбасары Роза Баженқызы Өтегенованы студияға шақырған болатынбыз. Роза ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Иә, мына алғаш сұрақ енді көпті алаңдатып жүрген сұрақ қой, мына қызылша ауру туралы. Енді қазіргі таңда осы қалай айтсақ болады, кішкентай жасөспірім балалардың көптеп шалдығуы білініп жатыр. Ал енді ересек адамдар да ауырып жатыр ғой, ол үлкендерде. Жалпы осы туралы айтайықшы. Енді мен өзім балалар ауруханасында істегендіктен мен көбінесе балалар туралы айтамын, естіп жатырмын, үлкендердің арасында да бар деп, бірақ дегенмен мен көбінесе балалар туралы айтайын өзімнің жұмыс істеп жүрген жерімде. Жалпы бұл жаңағы айтып отырған қызылша ауруы вирустық жұқпаға жатады. Яғни қоздырғышы вирус, ауа тамшылары арқылы жұғады, адамнан адамға бір-бірімен қатынаста, ауру адам мен сау адам қатынаста болған кезде. Бірақ айтып өту керек, басқа вирусты жұқпаларға қарағанда бұның зақымдану көрсеткіші өте жоғары бұл вирустың. Мысалға, 10 адам бір-бірімен қатынаста болса, 10 адамның 10 ауруы мүмкін. Кем дегенде 10 адамның 9-ы анық ауырады. Зақымдану көрсеткіші 95-100% деп есептелінеді. Және ол бір-бірімен адамдардың тікелей қатынасы болу міндет емес. Мысалы, ата-аналар ауруханаға түскенде кейде біз әр ата-анадан сұраймыз, ауру қызылшамен ауырған баламен, үлкендермен қатынаста болды ма деп. Кейбіреу таңғалады, болған жоқ біз дейді. Ол тікелей қатынаста болу міндет емес. Ол мысалы жаңағы вирустың қоздырғышының жаңағы сезімталдылығы, зақымдану көрсеткішінің үлкендігі, жоғарылығы соншалықты көп этажды үйлерде мысалға мынау шахталар арқылы, ауалар арқылы берілетін мынау кеңістіктер арқылы жұға береді ол. Әсіресе жоғарғы этаждарға көп тарқайды, төменнен жоғарыға. Сондықтан төменде екінші этажда мысалға біреудің баласы ауырса, ол адам 5-ші, 6-шы этаждағы білмейді тағы мысалға. Сол жаңағы шахталардың тесіктері арқылы, ауа арқылы жоғарға да шығып барады вирус. Енді неліктен осы мезгілге қарқынды? Дәл қазір неге асып тұр? Дәл қазір енді дәл қазір негізі салқында көбейеді бұл вирус, қоздырғыш салқында көбейеді. Қоздырғыш ол біріншіден, екіншіден бұл вирустарға жалпы тән ерекшелік жылдың бірнеше жыл тастап жаңағы қайталанып өзінің сезондық көбеюін аңғартады. Мысалы 14-ші жылы болды бұндай қызылша, қазір де болды 4-ші салып тағы қайталанып келіп тұр. Неден пайда болады бұл ауру сонда? Неден пайда болады? Себебі? Бір себебі енді жаңағы вирустардың қоздырғышы көп, адамдардың ауру көздерінің көбейген кезі ғой. Ауру көзі болып табылады негізі адам. Мысалы, қазір соңғы кезде балалардың арасында болсын, үлкендердің арасында, әсіресе 90-шы жылдары қызылшаға қарсы егілмегендердің саны біраз болып қалды, көпке жетіп қалды. Сол егілмеген 90-шы жылдардың басындағы егілмей қалған адамдар негізгі аурудың көзі болып табылады. И әрі қарай үйінде, жаңағы айтып өттім, үйінде көршісі, басқа да бір-бірімен байланыста болған, жаңағыдай көрші болғандардың барлығы бір-біріне жұқтыруы мүмкін қоздырғыштың. Енді бұл аурудан қалай сақтанамыз? Сақтану жолдарын айтып өтсек. Негізгі сақтану жолы, әрине спецификалық сақтану жолы вакцинация. Ең негізгі жаңағы 95%, 100%. Қазір вакцинация салынып жатыр ғой, иә? Әрине салынады вакцинация. Ал енді ауырып жатқандардың көбісі осы вакцинаны салғандар ма, әлде салмағандар ма? Біздің анализіміз бойынша жатқан балалардың 85%, 90%-ына жақыны бір жасқа жетпеген балалар. А балалар бұл вакцинаны бір жасында алады. Яғни бұл балақайлар әлі өзінің
жаңа вакцина егілу кезеңіне жетпей ауырып қалып отыр. Оларға жұқтырған кім? Ересек адамдар, оларға жұқтырған алдындағы ересек балалар, бір жастан асып кеткен балалар, жаңағы балабақшаға баратын балалар. Бірақ дәп қазір бізде жатқандар көпшілігі, жаңағы 85-90% бір жасқа дейінгі балалар. Енді осы орайда бізге көрермен хабарласқан екен, өзіңізге деген сұрағы бар секілді. Қайырлы таң. Қайырлы таң, таң хабар бағдарламасы. Қайырлы таң. Жұмагүл. Орал қаласынан хабарласып тұр едім. Тамаша. Сұрағыңыз бар ма? Қазақ ханымға сұрағым. Жалпы қызылша ауруы адамға өмірде бір рет қана шығады дейді. Сол қызылшамен ауырған адам қайта ауырмай ма? Жақсы сұрақ. Рахмет сізге. Әрине, рахмет сұрағыңызға. Жақсы сұрақ. Жақсы сұрақ. Жаңағы айтып өттім ғой, вакцинация алу керек деп. Вакцинация бүкіл өміріне иммунитет сақтауға мүмкіншілік береді. Яғни бір рет анық түрде қызылшамен ауырса, диагнозы дұрыс қойылса, қайталап қызылшамен ауырмайды, бір ақ рет ауырмайды. Енді көптеген адамдардың сұрағы ғой, мысалы өзіме де кішкентай балаларға қатысты ғой. Енді көбісі вакцина салудан қазір қалай айтсақ болады, қорқып жатыр, қашып жатыр, иә. Енді жалпы қорықпау керек па? Әрине қорықпау керек айдын. Ешқандай зияны жоқ па деген сияқты ғой. Қазір көп адам көпшілігі бұрын өздері естігендер болады, қорқыныш болады, бір жағдай болды, вакцинациядан егілуден кейін асқынулар болды деген әртүрлі қорқынышты сезімдермен салдырғылары келмейді. Дегенмен тағы да айтып өткім келеді, осы вакцина ғана, вакцинация жасау арқылы ғана бұл ауруларды біз жеңе аламыз. Және қызылша, және вакцина управляемый дейді, вакцинаға байланысты болатын болмайтын аурулардың қатарына жатады. Сондықтан негізгі егілу вакцинация, негізгі спецификалық осы алдын алудың көзі болып табылады. Егілу керек, ондан қорқыныш жоқ. Қазіргі кезде жаңағы религиоздық дін жағынан қарсылық болып жатады, жаңағы қорқыныш пен әртүрлі асқынулар болып жатады деп атады. Бірақ дегенмен енді бүкіл жерде емхана бар ғой, дәрігерлердің медицина қызметкерлерінің жаңағы қадағалауында болып алса ешқандай қорқыныш болуға тиіс емес. Роза ханым, бізге сонау Тараз қаласынан WhatsApp желісі арқылы бір сұрақ келіп жатыр екен. Осы қызылша ауруымен ауырған адамның қандай белгілері болады дейді, симптомдарын сұрап жатыр. Бастапқы белгілері ғой, иә? Иә. Болады. Әу баста бұлай басталғанда қызылша ауруының айта кету керек клиникалық кезеңдері әртүрлі бірнеше кезеңнен өтеді. Сондықтан ең бірінші басталғанда, мысалы аурумен қатынаста болғаннан кейін 18-21 күннің ішінде адамда ешқандай аурудың белгісі болмауы мүмкін. Бірақ ол инкубациялық периоды деп аталынады. Содан кейін катаральды периоды басталады. Ол кәдімгі жедел жұқпалар тәрізді жөтелет, қызулатады, мұрыннан су ағады. Былайша қарағанда медициналық қызметкерлері қазіргі тұмау сияқты, жедел респираторлы жұқпа сияқты болады. Былай қарағанда оны аңғару, бұл қызылшаның басты кезеңі ма, жедел жұқпа ма, аңғару өте қиын, айырмашылықтары. Сондықтан шатыстыруы мүмкін. Сондықтан осы кезде ата-аналар балаларын ертіп басқа бір жерлерге баруы мүмкін, қонаққа баруы мүмкін, мегацентр, жаңағы неше торговый центрларға. Сол кезде олар уже айналасындағы адамдарды зақымдайды. Содан кейін қоғамдық орталарға да. Содан кейін жаңағы жөтел тұмау кезеңі аяқтала келе, ауыз қуысында онда медицина қызметкерлері, не болмаса ата-ана сондай құпты болатын болса аңғару мүмкін, ауыз қуысында бір белгісі болады. Қызарып тұрған жаңағы шырышты қабатында ауыз тістеріне, азу тістеріне қарама қарсы жерде бір түйіршіктер пайда болады. Оны енді медицина қызметкерлерімен, не болмаса ата-ана сондай бір мәтіні болса анықтайды. Бұл белгі бірақ дегенмен осы қызылшаға ғана тән белгі болып есептелмейді. Егер де ол белгі болатын болса, қызылшаны әлгі бөртпесі шыққанға дейін уже қоюға болады. Осы катаральды жаңағы жөтеліп, қызулап, мұрыннан су ағып, құрғақ жөтел, көзі ісініп, көзі іріңдеп неткеннен кейін басталады денесінде бөртпе этапты түрде. Басынан басталады, одан иығына түседі, денесіне басынан басталады, басынан құлағының астынан, көзінен жағынан, бетінен, сосын иығына түседі, қолына түседі, денесіне, аяғына түседі. Сөйтіп бірте-бірте 3 күн 4 күннің ішінде бөртпе, жаңағыдай 5 күнге дейін бөртпе пайда болады. Бірақ жаңағы бөртпе
әр бөртпе пайда болған сайын баланың қызуы қатты көтеріледі. 39-40-41-ге дейін көтеріледі. Дәп осы кез аурудың анық белгісінің нағыз белгілері анықталу кезеңі болып есептелінеді. Дәп осы кезде ата-аналар енді сол кезде ғана менің ойымша түсінетін сияқты қаншалықты баласын қиналып жатқан, балаға қаншалықты қиын болып жатқан. Енді сондай кезде емделуге болады ғой, иә? Сондай кезде олар бар айғайлап шулап ата-аналары 40-40-қа дейін көтерілді деп өзінің де жанын алады, қазақша айтқанда медицина қызметкерлерінің де жанын алады. Вот 40-қа көтеріліп жатыр, көтеріліп жатыр. Біз түсіндіреміз, көтеріледі. Ол мына бөртпе әбден аяғының басына дейін түспей, қызуы түспейді, сіздер шыдау керек деп. Вот сол кезде ғана ата-аналар ғана түсінеді. Біз айтамыз, егу керек еді баланы. Еккен кезде сіз бұндай балаңыздың қиналғанын көрмейтін едіңіз деп. Мен айтқым келеді ата-аналарға, просто айтып кетейінші. Ата-ана баласының денсаулығына жауапты адамдар ғой, да? Жауапты адамдар. Ата-ана білет, баласына жасата ма, жасатпай ма жаңағы вакцинация өзінің құқығы, өз еркі дегенмен ата-ана ойлау керек баласының денсаулығын ғана емес, өмірін. Жаңағы егер де кезінде вакцинация жасалса, мүмкін баласы бұлай қиналмас еді. Сол қиналып жатқан кезде ғана түсінетін сияқты ата-аналар қаншалықты баласы қиналып тұр, и сол кезде өзінің де жаны шығады, и басқа адамдарды дүбірленге келтіріп қояды. Осы менің баламның қасында отырыңдар деп, мысалы ауруханада ата-ана деген сондай болады өзі. Вакцинация туралы бір толық бір бағдарлама жасауға болатын шығар. Алдағы уақытта міндетті түрде осы тақырып аясында шақырамыз. Осы орайда бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен, ұзақ күтіп қалған сияқты. Иә, қайырлы таң. Қайырлы таң. Саламатсыздар, қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Есіміңіз аға? Болат, мен Қызылордадан хабарласып тұрмын. Сұрағыңыз бар? Дәрігерге, Роза ханымға бір сұрағым бар еді. Мынау екпе жөнінде және қызылша жөнінде жұқпалы аурулар жөнінде айтып жатырмыз. Жалпы осы біздің дәрігерлер мынау циркадтық ритмдер механизм, биологиялық ритмдер дегенді білемін. Анау сіздердің сағатыңыздың өзінде 9-дан 35 минут кетіп жатыр, біз таңғы хабар өткізіп жатырмыз. Жалпы балалардың оны біздегі дәрігерлер де ғалымдар да қазір мойындап айтып отыр. Ғылымда неше түрлі көп деген жаңалықтар ашылып жатыр. Біз аурудың алдын алуымыз, қазір салдарымен күресіп жатқан сияқтымыз. Бұл кісілердің тіптен мынау екпенің өзі адамның биологиялық ритмдері бұзылған жерде кезде кері әсер болуы мүмкін. Оны дүниенің ғалымдарымен 4 жылдай айналыстым осы мәселемен. Сол мәселеде мына ғалымдар не дейді? Біздегі биологиялық ритмдердің, циркадтық ритмдердің бұзылуына хронобиология, хрономедицинасы деген салаға осы ғалым қазіргі дәрігерлер біле ма соны? Сол жөнінен қандай? Рахмет аға. Мынау енді сіздердің тілдеріңізде қойылған сұрақ деп ойлаймын енді. Жалпы вакцинация туралы сұрақ көп әрине. Оның асқынуы, оның басқа да қосалқы белгілері туралы дегенмен айта өту керек. Вакцина управляемый жаңағы жұқпалар деген сөз, сол вакцина арқылы ғана тоқтатылады деген сөз. Осы вакцина жасату арқылы елімізде бұрынғы болып келген полиомиелит, дифтерия, Аллаға шүкір, жаңағы осы қызылша, тағы да басқа да аурулар жоқ болды ғой. Паротит аурулары мысалға жоқ, олар болса да бірен-саран ғана басқа жақ келген, не болмаса жаңағы егілмей қалған адамдардың ауру салдарынан жұғып жатыр. Дегенмен вакцинацияға қарсы жаңағы сұрақтар көп, жаңағы әртүрлі асқынулар бар деп. Әр жағдайды жеке-жеке қарап, талдап, анализ жасап қана айтуға болады. Жалпылама вакцинация жасатпау керек, вакцинацияның жаңағы қарсылығы көп деп айтуға болмайды. Оны дәрігер анықтайды, вакцинация жасау керек пе, жасау керек емес пе. Показание, противопоказание дейді ғой, қарсылығы қайырмаған. Осы аурудан сақтанудың жолы тек қана вакцинация ма? Әрине, вакцинация негізгі жол, вакцинация жасату. Жеке гигиена деп жатамыз ғой. Жеке гигиена ол жаңа вакцинация спецификалық алдын алу, а жеке гигиенаны сақтау, сосын ауырған уақытта тезірек жаңағы аурудың көзін анықтап, оқшауландыру, оны жатқызу ауруханаға қажет болса, не болмаса үйде оқшаулап емдеу, ол спецификалық емес белгілеріне. Ал енді үй жағдайында қаншалықты ауруды емдеуге болады? Болады. Ол мысалы қызылшаға ауырған балалардың барлығын бірдей ауруханаға жатқызу міндет емес. Ауруханаға орташа ауыр түрлері, бірақ балаларда әртүрлі фонды жағдайлар болады ғой. Неврологиялық аурулар болады, жаңағы да басқа да диспансерлік учетте тұратын науқас балалар болады. Жеңіл түрі әрине емделуге болады емхананың жағдайында, емхана қызметкерлерінің бақылауында. Жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, бұл аурудың алғашқы белгілері тұмауға ұқсайды деп. Мысалы кейбір ата-анамыз білмей қалуы мүмкін бастапқыда, бұл тұмау шығар деп үй жағдайында емдей салам деп ойлауы мүмкін. Сондай жағдайда енді мысалға бір отбасында бір емес бірнеше бала болатын жағдай
жағдайда, оның басқа балаларға жұғуы қалай болады? Дұрыс па бұл үй жағдайында? Күтім жасау. Үй жағдайында дегенмен бәрібір басында бірге жаңағы ауырған бала үйінде болды ғой. Қалай болған жағдайда да үйіндегі адамдардың бәрімен қарым-қатынаста болды. Ауырмаған бала болса, сол үйде 3 бала, 4 бала болса, практически бәрі ауырып шығады. Өйткені бәрі қатынаста болды. Ал жаңағы бастапқы белгілері тұмауға ұқсайды дедік, дегенмен тұмау мысалы емдегеннен кейін ол тоқталады ғой. Ал жаңа қызылша, ол қызулата береді, қызулата береді. Әбден денесінде бөрткен шығып, ол бөрткені 5 күнге дейін шығады этапты түрде, сол 5 күннің ішінде тағы қызулатады. Дегенмен ол жаңа денесіне бөрткен шықпай қоймайды. Сол шыққан шығып біткенге дейін ол бала қатты қызулайды. Сондықтан ол... Енді осы тұрғыда тағы да бізге хабарласқан көрімен бар секілді, баласы ауырған көрімен деп жатыр. Ата-ана сияқты. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алло. Тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Естіп тұрмыз сізді. Иә, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Мен мына Петропавл қаласынан хабарлап тұрмын. Иә. Роза ханымға бір сұрағым бар еді. Айта беріңіз. Қызылшадан басқа бір сұрақ. Мен немеремде 12 жаста немерем ұл. Ылғи да осы ауызда стоматит сияқты шыға береді. Ан жерден бір жерден оны қанша емдесең де емдегеннен кейін біраз уақыттан кейін тағы да шығады. Бетіне шыға ма сонда бетіне? Стоматит ауызда. Неліктен шыға береді дейсіз ғой? Ес ол әлгі баладардың аузында стоматит сияқты ма, міне ақсы болячкада шыға береді. Дәрігерге көрдіңіз ба өзіңіз? Әлде үйден қарап отырсыз ба? Нистатин неде жағында деді, ол нистатин неде жақты, ас тозасында былай сүт төгіл аузының несін. Дәрігерге көрінген жоқсыз ғой, е? Көрдік, еске неге көрдік. Неге педиатрға? Ас тозасымен шайында деді, сосын нистатин дейтін таблетканы езіп, пайызда болячкасы салындар деді. Яғни ас содасымен шайы керек деп жатыр ғой. Ол сөйтіп кеткен сияқты болады. Рахмет, сұрағыңызға рахмет. Енді мен көрерменнің сұрағын былай түсініп отырым. Қайта-қайта аузына бөртпе шығып отыр деп, қызылшаға тіпті қатынасы жоқ қой дегенмен дәрігер ретінде кеңесімді айтып кетейін. Стоматит деп жатыр, ойылып. Стоматит деп ойылып, тесіліп шығатын нелер ғой жаңағы аузындағы бөртпелер де. Ол мен ойлап отырым, қайта-қайта шыққан дегеніне қарағанда, жаңағы аузында дегенге қарағанда, балаңызды герпес вирус шықпасына тексеру керек. Қазіргі кезде иммуноферментіне анализ жасалынады, не болмаса ПЦР диагностика жасалынады. Осы герпес вирус шықпасына жаңағы айтып өткен белгілеріне қарағанда мен ойлаймын герпеске тексеру керек. Енді бұл кісі қорқып жатыр ғой, бағана сіз айтып қалдыңыз ғой, ауызға шыққан ол басқаша да. Қызылшаның асқының бір алғаш белгісі ма деп қорқып жатыр ғой. Оған қатысы жоқ қой, иә. Оған қатысы жоқ, бұл кісінің айтып отқаны ойылып тесілетін жаңағы язвалар сияқты болып тұр ғой. Ол мен ойлаймын герпеске тексерту керек деп. Қызылша ауруы асқынып кеткен кезде қандай қауіп бар адамның өмірінде? Қызылша негізі жаңағы көпшілік жағдайда 80-90% жағдайда бұлда негізгі тыныс жолдарын зақымдайды. Ең бірінші тыныс жол. Қызылшадағы жаңағы жөтелдің өзі түрі басқа. Құрғақ, жаңағы тамағын қырып тұрып жөтелетін, дауысы қырылдайтын, міне сол жөтелден басталады. Сосын барып бірте-бірте ол жібіп жаңағыдай қақырық шығатын жөтелге айналады. Бронхо дейміз соған ба? Бронхо дейді, ларингит, ларинготрахит дейді, стеноз дейді, балалар сылдап дұрыс дема алмай қалады, тыныс жолы жабылып қалады. Мынау тыныс жолы мысалы нормада 2 сантиметр айтайық мысалға болатын болса, ішкі жағы қабаты жаңағы тыныс жолдарының сіңгендіктен ол тыныс жолдары тарылады, ауа дұрыс өтпейді ғой. Сосын өкпе, әрине бронх өкпе жолдары. Асқынулар балаларда пневмония, пневмонияның ауыр-ауыр түрлері болуы мүмкін. Екі жақты да, бір жақты да, ош жақты да қосалып көбейген тотальный дейміз, өте қатты тыныс жолдары, ентігу болатын балаларда. Иә, Роза ханым, алтын уақытыңызды бөліп бүгін біздің студиямызға келіп біршама ақпарат бергеніңізге рахмет. Енді шын мәнінде осы ақпарат арқылы біздің ата-аналарымыз көптеген мағлұмат алды деген ойдамыз. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет, рахмет. Жұмысыңызға тек қана береке. Аурулардың саны аз болсын дейміз. Рахмет сіздерге. Ал біз бағдарламаны әрі қарай жалғаймыз. Айдын, сен шаңғы тебе аласың ба? Шаңғы. Қазір шаңғы ма? Енді аздап сұрғанай аламын, бірақ енді бір хас шеберім деп айта алмаймын. Өзің
енді-енді ғана үйреніп жүрмін. Өйткені Астананың қарлы мезгілінде шаңғы теппеу күнә емес, бірақ мүмкіндікті босқа жіберу деген сияқты ғой. Себебі еліміздің оңтүстік батыс өңірлерінде қыс мезгілінің өзінде қысқы спорт түрімен айналысуға мүлде мүмкіндік жоқ. Себебі күн өте жылы ғой. Иә, оның рас, әріптес. Жалпы шаңғыға дұрыстап ден қою керек негізі. Себебі шаңғы қысқы олимпиада ойындарындағы ең ескі спорт түрі екен. Ал алдағы сюжетте шаңғыға қатысты қызық кейіпкер көрсетіледі. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін ерте тұрып шаңғы тебуге келдім. Дұрысы, үйренуге келдім. Кімнен дейсіз ғой? 70 жастағы Жанна апамнан. Апа, қайырлы таң. Қайырлы таң, қызым. Ерте тұрып шаңғы тебуге шығыпсыз? Иә. Мына сенбі, жексенбі күні мен таңертең ерте келдім. Шаңғы тепкен жақсы көремін. Апа, көріп тұрсың, мен енді онша тебе алмаймын. Бірінші неден бастау керек? Бірінші жаттығудан, нелердің бұн-бұндарын бәрін кішкене осында не жасау керек. Да. Шаңғыны тебе жасау керек қой? Жасау, иә, жасау керек осы. Жақсырғанасын осы үйкелеп алу керек ең бірінші. Сонан кейін мына екі түрлісі бар. Классика мен тебу. Сонан кейін конькимен тебу. Конки сияқты. Конки сияқты, конки. Бірінші, ең бірінші жеңіл классика шығар, содан бастайық онда, иә? Жеңіл. Таяқты былай қою керек. Таяқты қою керек. Бір аяғыңды, бір аяғыңды чуть-чуть алдыға, бір аяғыңды артқа. Сонан кейін былай итересің. Осы. Сосын денені ұстауда да бұл жерде бір белгілі бір ережелер бар. Иә. Денені ұстаған уақытта мына неге кішкене алдыға, мына арқаңды чуть-чуть алдығаны бересің, зеңді кішкене чуть-чуть бүгесің. Зеңді. Сәл бүгесің. Сонан кейін алдыға жүресің. Шаңғымен қашаннан бері айналысасыз? Мен шаңғымен кішкентай кезден десем болады. 50 жылдан артық, 60 жылға кетіп қалдың ба сонда? Иә. Әдемі. Апа, енді жаңағы конькиші тебуді шаңғымен, оны көрсетсеңіз маған. Оны конькиміне қазір көрсетейін. Оны ол үшін кішкене мына шаңғыны былай кішкене былай қою керек. Кішкене қиғаштап қоясың. Сонан кейін мына бір аяғымен итересің, екінші аяғымен бүйтіп итересің. Ой, ана қиынырақ екен. Апа, сіз бұның бәрін қайдан үйреніп жүрсіз? Спорт мектебіне бардыңыз ба? Мектепке бардым. Астажай жасөспірімдер спорт мектебі. Иә. Сол мектепке барып, ақындап конки тебуді үйрендім, шаңғы тебуді үйрендім, теннис ойнауды үйрендім, суға жүзуді үйрендім. Осы төрт түрлі спорттың төрт түрлісін жақсы көремін. Мен өзімнің 20 жасымда тек суға ғана жақсы жүзе аламын. Осы сіз тізген спорттардың ішінен. Маған кеш емес пе әлі бұл арнайы? Жоқ, кеш емес. Егер өзіңнің ынтаң болса, онда үйренуге болады. Бәрі нәрсеге үйренуге болады. Ешқашанда жас бүгін жасамайды. Апа, онда сізден кішкене біраз үйреніп алған сияқтымын. Жарысып көреміз бе? Иә, жарысып көрем. Қанша жас болса да, кішкене қозғалу керек, мына дене шынықтыру деген өте жақсы. Сондықтан мен жастар болсын, өзім жасаған құдастарым болсын, бәрін осы қысқы шаңғыға шақырамын. Иә, олай болса, құрметті көрермен, бүгін осылай Жан апамыздан бір сағаттың ішінде әжептәуір шаңғы теуіп, шаңғыда сырғанап үйрендім. Енді біз апамен келісіп отырмыз әр жексенбі сайын осы саябақта кездесуге. Спортпен айналысыңыздар. Кеттік, апа. Раушан, мен жаңа ғана жай ғана сырғанамын деп едім, білесің ба? Сырғанай алмаймын дедің ғой? Жоқ, негізі мен шаңғыны өте жақсы тебемін, көрсетейін ба?
дәл осы жерде көрсеткім келіп тұр ма? Иә, жерде енді қар жоқ, дала ешқандай көрсетпейді. Жарайды, енді шаңғышы әже секілді шырақ бола алмасақ та спортпен шұғылданып салауатты өмір сүргеніміз өзімізге жақсы. Әрине. Сонда қызылшамен де ауырмаймыз дейсің ғой. Дұрыс айтасың. Бүгін туған күнін тойлап жатқан Ескендір Хасанғалиев ағамыз секілді 80-нің сеңгірінде сахнада жүріп, 70-ге келген шаңғышы әже секілді есілдің қарын езіп жүреміз деші. Дәл солай айдын. Оның үстіне бүгін Астанада Универсиада 2019 басталады. Жарысқа қатысушыларға сәттілік тілейміз. Ал біз бағдарламамызды әдеттегідей әрі қарай жалғастырамыз. Раушан, жалпы қызылша туралы көп айттық қой. Осы жерде... Не болды айдын? Сенде ауырып қалғаннан соғысың ба? Жоқ. Деп бір ән орындағым келіп отыр негізі. Әнді қайтесің, сен менің ойымша эфирден кейін шығып, үйіңе барып емделгенің жөн сияқты. Бағана ғана дәрігер айтты ғой жаңа, вирусты аурулар көбейіп жатыр деп. Енді бір таңғы қалжың ғой, енді осы түсінбей қаласыңдар ау жесең осындай. Енді қазір вирусты аурулармен қоса вирусты әндер де көбейіп кетті ғой елімізде. Мысалы қандай? Мысалы Көкжөтел әні. Енді түсінікті болды. Айдын, не айтқың келіп тұрғаны? Студиямызға Көкжөтел әнін орындайтын әнші Ғалымжан Жолдасбай да келіп қалған екен. Ал Ғалымжан, біз студиямызға шақырайық. Ғалымжан, ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Жақсы жүкір өздеріңге. Жақсы? Жалпы қалай сұхбаттасамыз? Тұрып сұхбаттасамыз ба, әлде отырып? Қонағымызбен отырып жайғасып. Жайғасайықшы. Алыстан келдің Ғалымжан? Алыстан. Онда алыстан келсек. Сонау Маңғыстаудан келген шығарсыз. Отырып сұхбаттасайық ендіше. Көңіл күй қалай? Шүкір, жақсымыз, аман, күшті, керемет. Мына енді Көкжөтел әнін сұрап жатырмыз ғой енді. Жалпы жөтелген жақсы көресің бе өзің? Жөтелген Астананың күні салқын ғой енді. Жөтелген жақсы көрмеймін. Жақсы көрсің. Жөтелгенді шамалы адам жақсы көрмейді ғой негізі. Бірақ енді Көкжөтел әні ғой енді. Бірақ бір жағынан осы қалай жөтел шығарындар осы әнді алғаш рет? Бұл енді бұған себепкер домбыраға деген әуестігім болды. Домбыра дәстүрлі ән ғой бұл. Әр өңірдің дәстүрлі әндері болады, бұрыннан қалған. Соны айтып жүріп, бір әндердің ішінде ойлы әндері болады, кішкене әзілді әндері болады. Адамның жаңа несіне қарап әнді ала басында үйреніп жүрген кезде жеңіл әннен бастайды, сосын терме, жыр терме. Сол кезде шыққан ән ғой, сол бұрында аталардан қалған ән, соны заманауи тұлғаға салып көрдік. Халықтың ойынан шыға білді. Ыстық ықыласына бөленді, иә. Ыстық ықыласына бөленді. Барлық жерді сұрап жүрді. Енді бір қалай болса, бір қонақ кете болсыншы. Өзіңді орындап бересің ба? Өзіңді орындап бере аласың ба? Бір жөтеліп алыңызшы. Өлең айтпай даусем ашылмайдай. Ей! Жерге жұпар қалампыр шашылмайдай. Ей! Ей! Әй, әнім солай қыздар ай, деп айтылады. Өй, тамаша. Тамаша. Өтелің бөп көтті ба? Осы әнді енді түріктің әншісі Мұстафа Сандалдың өзі сұрап жатыр деп естіп жатырмыз. Сонда сіз бар? Бұл бұрын болған оқиға енді. Осыдан бір 2 жыл бұрын болды. Ондай ол әңгіме қозғалған болатын, сол әңгіме қалай қозғалды, дәл солай мен жабылды ғой айттым. Себебі құнттамадық. Одан білмеймін, осы концерт сапарда болдым, жүрдім, ауданды араладық. Сөйтіп жүргенде, анау мынау деп жүргенде жұмыс не істегілген жоқ. Оның үстіне мен өзімді әрекетте салған жоқ, сосын ұят қолға алды сол мен. Әлде қолға алуға болады ғой? Негізі болады. Шығармашылық байланыс орнатып дегендей. Болады негізінде. Бірақ о жақпен хабарласатын, ол жақ әншімен хабарласатын адам негізінде олар бірінші кезінде хабарласып еді. Енді мен өзім барып тұрғаным не ма, бола ма деген мүмкіндікті жіберіп алдық деген сөз айтуға болады, бір сөзбен айтқанда. Енді бұл ән қалай айтсақ болады, сенің төл паспортың десек болады шығар, жаңа иә. Жалпы жарыққа шығуға деген сияқты. Енді шығармашылығыңа көшейікші, қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді жалпы сіздердің тілдеріңіз айтқан не хабар? Енді жаңалықта қайғы әнші болса да ән үнтаспаға ән қосу, екінші, үшінші диск шығару альбом. Қазір диск шығару сәнде ма? Жоқ, ол сән болсын, сән болмасын, одай емес. Қандай әнші болса да ол негізінде тарих өзінің артына үнтаспа шығарып қалдыру міндетті ойлаймын. Ол ары қарай интернетпен ала ма, немен ала ма, алай берсін, бірақ альбом шығу керек. Ол қалу керек, қайықта қалу керек. Шетел эстрада болсын, Россия эстрада, Қазақ эстрада болсын, ол шығару керек. Үнтаспа. Альбом деп айтылады ғой. Иә.
Соны енді қарап отырсам, қоржында бір 2-3 үнтаспа шығатын ән жиналып қалыпты. Жалпы бұған дейін шығарған жоқсың үнтаспа, иә? Жоқ, шықты. Бір үнтаспа шықты, енді екінші, үшіншіге дайын тұр. Тамаша. Ал енді бейнебаянға келейікші. Бейнебаян биыл енді жылдың басы ғой. Былтыр жаңа бейнебаян шықты. Е, былтыр 2-3 жұмыс істелгенбіз. Енді биыл жылдың басы, бұйырса әрекет жасаймыз. Деп осы. Жақсы әндерге. Соңғы түсірілген бейнебаянның аты қалай? Қай әнге түсірілді? Еркесі даламның дейтін әні болды. Қалай енді көпшілік ұнады деп ойлайсың ба? Енді қандай пікірлер қалыптасып жатыр осы орайда? Бұл жерде енді жанұялық бейнебаян болды. Көпшілік мен енді көрген адамдарым, өзімнің мен танитын, мені білетін көрген адамдардың бәрі жанұяң түсіріпсің ғой, бала шағаң болыпты, келіншегің анандай екен ғой, балаң мынандай екен ғой деген әңгімелер естіп жатырмын енді. Соған қарағанда халық көріп біліп айтады ғой бар нәрсені. Сондай жақсы хабарларын естейміз жүрген жерде. Сонымен сенің жанұяң ғой, иә, өскен? Иә, жанұяң. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң. Қайырлы таң, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Менің атым Адай. Адай. Қазақстан облысы Ұзар ауданы Келдімарат ауылынан хабарласып отырмын. Аха. Сұрағың бар ма? Мен ғалымжан аға сіз сияқты әнші болу үшін не істеу керек? Не істеу керек енді? Негізі бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол дейді ғой. Иә. Талаптану керек, ниеттену керек, сол ниетіңді үзбей жұмыстану керек, болды. Қандай да бір ойлаған мақсатыңа жетесің. Өзің сахнаға қашан шықтың? Үмітсіз тек қана бір нәрсе дейді ғой, қалған адамға үміт бар дейді ғой бұл өмірде. Өзің алғаш рет қашан сахнаға шықтың? Қай жастан бастап? Бала кезден енді. Мен жалпы жанұямда барлығы осы салада айналысқан соң, кішкентайымнан осы салада жүрмін. Ал сахнаға мен осы Қазақ ұлттық консерватория оқығаннан бастап сахнаны көріп бастадым деп айтсам болады. Яғни бір жасқа ешқандай шектеу жоқ қой, қай жастан бастасың да, иә? Солай айтасың ғой. Олай айта аламын. Себебі кішкентай кезімде де Әнші балапан деген сияқты сахналарға шығып жүрдік қой енді ол кездерде. Енді үлкен сахнаға ол Алматыға оқуға барғаннан кейін бастадым. 2007-2008-лерде. Білімше армандайтын едім. Республика сарайына барып отырасың ғой. Отырған кезде бұйырса мына жерде отырмын, келесі концертті алып отырмын, оның алдын кейін кірсетті, бұйырса алып шығамын деп. Сол арманыма жеттім ғой, шықтым, көрдім. Енді жаңағы бізге хабарласқан кішкентай ғана балапан Адайды армандап отырған шығар. Иә, дұрыс. Мен де осы студияға келіп ғалымжанның орнында отырсам деп. Мүмкін ол да ниет орындап қойған. Бұйырса ол Адай бала да келіп отырсын осы жерде. Ал енді білуімше әкең Түркменстанның халық әртісі, иә? Енді осы тұрғыда айтайықшы, жалпы Түркменстанға өзің барып тұрасың ба? Анаңыз да. Қазір енді бұрынғыдай емес, шекара жабық қой. Иә. Кіруге болады визамен, бірақ көп болып бармағаныма. 9-ші класс бітірген кезде бір бардым. Енді ана зират аталардың бата барып, сол үшін ғана барғанбыз. Ал ол кісі туралы айтатын болсақ, енді бұл СССР кезінде тамада мемлекеті болған кезде осы бүкіл кеңес одағында бәрі жерге болған екен. Оның енді бір байқағаным, әртүрлі тілде біледі, әртүрлі тілде ән айтып орындай біледі, сосын әртүрлі аспапта орындайды. Бізге айтатын, сіздер қайта рахатсыз ғой бір ән айтады. Біздер кезінде аспап тасып 25 адам, 10 адам болып концерт қоятын еді. Сіздер жеке өз басыңызға жауап бересіздер, сіздің заманыңыз жақсы ғой дейді. Өзің түркмен тілінде ән сала аласың ба? Мен енді шынымды айтсам, кішкентай кезімде көшіп келдім. Көп білінкірмейді екенмін, бірақ түсінемін. Түсінесің ба? Түркі тілдес халық болғаннан кейін түсінеміз ғой. Әрине. Түркмен тілін, түркмен тілі ұқсайды бір біріне. Бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар екен. Иә. Қайырлы таң, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Енді ғалымжан аға студиямызда қонақ отыр екен. Ғалымжан ағаны негізі жалпы сегіз қырлы бір сырлы домбыра шерткенде майын дамытатын жігіттердің бірі ғой. Сен Ақтөбе қаласында тұрып тұрмын, есімім Ерасыл болады. Ерасыл Ақтөбеде. Иә. Сұрағым бар ма? Ғалымжанға бір сұрағым бар еді. Мынау енді ғалымжан ағамыздың әндері көбінеке қазақи ғой, домбырада деген сияқты. Енді келесі сұрағым, ғалымжан аға, сіз жалпы қазақилықтан басқа бір басқа жанрда өлең айтқыңыз келмей ма?
Мысалы хип-хоп, иә? Енді мүмкін бір лирикалық бір махаббат туралы ән деген сияқты. Бүйірсек аз айтамыз ғой осы таңда. Осы жерде қазір иә? Жоқ, жоқ емес, бар. Манада айтып кеттім, жаңа үш қоржын ән шығып жатыр дедім ғой. Үш үнтаспа шығады бүйірсе деп. Соның ішінде заманауи де бар, ескі бұрынғы аталардың әні де бар, қазіргі композиторлардың әндері де бар бүйірсе. Ендіше қонаққа сұрайын, жаңағы махаббат туралы әнін орындайын деп қалдың, иә? Сол уәдеңді тұр енді. Енді бұл әннің шығу тарихы қызық болды. Бір отырған жерде отырып өлең шықты, сол жерден ән шығып кеткен болатын. Сол әнді орындайын тұрмын. Авторлары? Авторы осы Астана қаласында тіл және де тіл маманды жұмыс жасайтын Айбек Қали дейтін жігіттің сөзіне жазылған әні. Есенбек деген бір маңғыстау. Микрофонды қолыңа ала ғой. Бұйырса, көрейік. Өзіңді ортаға шығар. Алжан Жолдасбай, алдарыңызда. Ал кеттік. Таңда мені жүректің сертілгенде сырла бөлім. Бір бәлен әй айтайын көнім саған түнді демі. Барам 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 түнді тағы алам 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 айналайын алаңдамағын сезімің бәк саған қарағым қызғалдақтың қаламда бәрі алам барамын алам барамын түр құлақты жүрегім сені көрсе гүл гүл атты күн құлаттай түнімен аралатам бұл құратты барам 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 түнде тағы алам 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 көп рахмет. Осымен бағдарлама тәмәм, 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 тәмәм. Рахмет. Ал енді бүгінгі сауалын қорытындылап жіберсек, айтып. Тағы бір рет қайталап өтейік, айтпақшы. 5 жасар бүркітті қазақ халқы қалай атаған деген сұрақ қойған болатынбыз. Ендеше бұл сұрақтың дұрыс жауабы қазақ 5 жасар бүркітті мұзбалақ деп атаған екен. Ал енді дұрыс жауап берген Атырау қаласынан Ерсайын есімді көрерменімізді шын жүректен құттықтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, құрметті көрермен.